Бәрекелді, бәрекелді, құрметті көрермен, сіздердің назарларыңызға ұсынған керемет би Қазақстан Республикасының мемлекеттік күзет қызметі президенттік оркестрінің бас бишісі Әсел Әлібекованың орындауында болатын. Әсел, көп-көп рахмет. Алда да Әселдің өнерін көретін боламыз, құрметті көрермен. Ассалауму алейкум. Әз Наурызды дәстүрім деп дәріптей білген қазақ елі бүгін күн мен түннің теңелетін жер арқасы кеңіп күллі тіршілік қайта түлейтін табиғат мерекесі құтты болсын. Ассалаумағалейкім, жер жаханды сері самалған өткізіп, жұрттың аузын аққа жеткізетін шаруа мерекесімен баршаңызды құттықтаймыз. Таң жарық болсын, қадірлі көрермен. Жеті дәмнен көже жасап, дастархан жайып, бәріміз бірге жайғасқан ынтымақ, бірлік мерекесі құтты болсын. Наурыз келді, көңіл келді. Бұл күн барша адам баласы үшін жадырап жайнайтын күн. Өйткені 21-ші Наурыз шаттық мерекесі. Ендеше шадыман шаттыққа бөленіп, бізбен бірге ояныңыздар. Ол үшін құрметті көрермен, таң шолпанда барын салады, сондықтан алдағы қызықтарға қысқаша тоқталып өтсек. Таң шолпандықтар Айқын газетінің ұжымын Наурыз мерекесімен құттықтап барды. Толығырақ сәлден соң. Әлемде желі пайдаланушыларының 20% мәтінді телефонның экранына қарамай-ақ тере алады екен. Ал әлемдегі ең ұзын шпаргалка 600 метр. Толығырақ кейін айтамыз. Биыл Алтын Саға театр фестивалі Әмина Өмірзақованың 100 жылдығына арналды. Мәдени жаңалық туралы тілшіміз толықтырады.
Таңшолпанда күй тартыс. Жаңғали Жүзбай студияға шәкірттерімен бірге келіп, өнер көрсетпек алдағы 3 сағат барысында қадірлі көрермен осы және өзге де тақырыптарға толығырақ тоқталамыз. Және Наурыз мерекесінің қарсаңында әрине студиямызда берекелі дастархан жайылды. Дастарханымыздың басына біздің қадірлі меймандарымыз келіп, сіздер үшін келелі сұхбат береді. Ендеше Таңшолпанмен бірге ояныңыздар. Иә, бейсенбінің берекелі таңында біз мерекелік эфирімізді бастаймыз. Құрметті көрермен, бізбен бірге ояныңыздар, қызықтан құр қалмаңыздар. Құрметті көрермен, қайырлы таң, тікелей эфирде Таңшолпан. Біз бағдарламамызды ары қарай ақпаратпен жалғасақ. Тәуелсіз Қазақ тарихындағы екінші президент Қасым Жомарт Тоқаев 20 наурыз күні Қазақстан халқына ант беріп, жаңа лауазымына кірісіп кетті. Мемлекет басшысының ант беру рәсімі мәжіліс ғимаратында Қазақстан парламенті палаталарының жалпы отырысы барысында өтті. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Конституция мен Қазақстан Республикасының заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқығы мен бостандығына кепіл беруге Қазақстан Республикасының президенті ретінде жүктелген міндеттерді адал атқаруға салтанатты түрде ант беремін, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашев Қасым Жомарт Тоқаевқа Қазақстан президентінің куәлігін табыстады. Еске салайық, 19 наурызда
Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өкілеттігін тоқтатқан мәлімдеген болатын. Нұрсұлтан Назарбаев келесі сайлау мерзіміне дейін өкілеттігін Сенат төрағасына тапсырды. Және ол Қазақстанды басқаруды сеніп тапсыра алатын адам Тоқаев екенін ерекше атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев 1953 жылы 17 мамырда Алматыда дүниеге келген. Қазақстанның мемлекет және қоғам қайраткері, саяси ғылымдар докторы, Қазақстан Республикасының бұрынғы премьер-министрі. 2013 жылдың 16 қазанынан бастап Қазақстан Республикасының парламент сенатының төрағасы қызметін атқарды. Елімізде болып жатқан саяси қадамдардың бәрі де ел игілігі жолында жасалып жатыр. Бұл тарихи кезең тәуелсіз Қазақ елінің дамуындағы үлкен баспалдақ болмақ. Құрметті көрермен, біз шағын аңдатпадан кейін эфирді әрі қарай жалғастырамыз. Ұлыстың ұлы күні. Құттықтаймыз тағы да. Әр отбасында дастархан жайылып, көрші қолаңмен амандасып, құшақтасып, ырға-жырға болатын мереке. Иә, дұрыс айтасыңдар әріптестер, бұл күн түркі тектес халықтарының барлығы да ұлттық болмыстарын көрсетіп, ұлттық тағамдарын дайындап, арқа-жарқа бәрі бірге бір дастархан басында бас қосатын берекелі мереке. Дұрыс айтасың, әрине, жеті тағам қосылып дайындалатын Наурыз көже әр ұлтты әр қалай аталғанымен, Наурыз тойының басты сәні де осы біздің тағам. Оның рас, бұл күні сондай-ақ бұрын ұмыт болған тағамдарда дайындалып, дастарханға қойылады. Мәселен, әсіпті көпшілігіміз дайындай бермейміз. Дегенмен, Наурыз тойында бұл асты дастарханға қойған абзал. Ендеше, әсіпті қалай дайындауға болатынын келесі бейнеөзіктен көрейік. Қазақтың ұлттық тағамдарының бірі әсіп. Әсіпті дайындаудың түрлерін мен сіздерге көрсетейін. Өйткені біз отбасымызда жиі дайындайтын тағамдардың бірі. Әсіп дайындаған кезде біз оған өкпені, бүйректі, жүректі ептеп дәмді болу үшін етті қосамыз. Солардың дәмді болу үшін оған сарымсақ, пияз, сонан кейін тұз бен бұрышын қосамыз, сонымен бірге күрішті қосамыз. Сол кезде оны арнайы жылқының ішегіне немесе қойдың бүйеніне салып, оны арнайы дайындап пісіріп, үнемі біз жейтін тағамымызға айналды. Алдымен етті, содан кейін бауырды, бүйректі бәрін араластырып, ет тартқыштан өткіземіз. Бос салады. Толтырып салса, нан тығыздап, ол жарылып кетеді шек қазанның ішінде. Нан допты. Күшті болды. Дастарханымыздан ұлттық тамақ арылмасын. Үнемі жаңғыртып, осы ұлттық тамақтарды дайындауға үлес қоса берейік. Кейінгі жастарды қазақтың ұлттық дәмдерін ұмытпауға үйретейік. Құрметті көрермен, әр шаңырақта осындай ақ дастархан жайыла берсін. Тек қана мереке, береке, жақсылық болсын. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Астанадағы Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде ашық есік күні аясында Наурыз жаңару нышаны атты мерекелік шоу бағдарлама өтті. Шара ата-ана қамқорлығынан айырылған сәбилерге арналды. Еліміздің танымал тұлғалары нөмірі 2-ші мамандандырылған балалар үйінен арнайы келген сәбилердің сауын кесті. Осылайша тұсаукесер рәсімі жасалды. Бұл шара дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіліп келеді. Сондай-ақ музей холында театрландырылған қойылым, айтыс өнері, ән, би, арқан тартысынды концерттік бағдарлама өткізілді. Мерекеге орай 21 наурыз күні ұлттық киіммен келген қонақтар музейге тегін кіреді. Бір ғана шарты, әлеуметтік желідегі Қазақстан Республикасының ұлттық музейінің парақшаларына тіркеліп, ұлттық музей хэштегін белгілеуді ұмытпаңыздар.
елбасы айтып еді, осыдан тәуелсіздіктің 10 жылдың бұрын осының бәрі бар ма еді деп. Мына наурыздың да саясаттың салқыны тиіп, тарихтың аренасынан шығарып тасталғанын ұмытпау керек. Бұл наурыздың аты аталуға тыйым салынған. Тәуба, тәуелсіздіктің арқасында феникс құс сияқты күлден түлеп шыққан қайтадан наурыз ортамызға қайтып оралды. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Наурыз әрбір шаңыраққа шаттық әкелсін. Қазақстанымыздың көк байрағы биікте желбіресін. Иә, елордадағы тек мұражайда ғана емес, өзге орталықтарда да барлық жерде наурыз тойы басталып кетті. Бізде дәстүрлі түрде осы дәстүрді дәріптеп әріптестерімізді құттықтауды жөн санадық. Осыған орай таңшолпандықтар Айқын газетін ұлыстың ұлы күнімен құттықтай барып, дастарханнан дәм татты. Мерекелік отырыс туралы толығырақ Абылай айтып берсін. Айқын газеті біздің ұжым есіктен кірген бойда құшақ жая қарсы алды. Мерекемен құттықтап көрісті. Алдында бас еп келіп тұрмыз. Сіздер ақсақал ғой, Қазақстаннан жастар. Сіздер жоқ, біз жастармыз Таңшолпан. Бұл Таңшолпан келіп тұрған, сізді бүкіл ұжым жиналып келіп тұрмыз. Ұжымның қонақтарға арнап жайған дастарханы да пейілдері секілді кең болды. Наурызды айқындықтармен бірге тойлауға елордадағы тағы бір беделді басылым Астана Ақшамы газетінің қызметкерлері де кетті. Қазақ журналистикасында өзіндік орны бар үш ұжым думандатып, ән айтты, наурыз көжеден дәм татып, ақ тілек ақтарысты. Керуен кетіп барады, инар менен тізіп атқандай. Жарық дүние аман бол, тең құрбы өскен нетті, қатарым нетті. ЮНЕСКО мұны жаңа рухани үлкен мұрағат құндылығы ретінде бағалады. Біріккен ұлттар ұйымы наурызды халықаралық мереке ретінде 2009 жылы мойындап бекітті. Таңшолпан бағдарламасы арқылы осы қазақ халқын ұлыстың ұлы күніменен құттықтағым келеді. Күн менен түннің теңелген уақыты, ғажайып бір кезең, жақсы уақыт. Сондықтан халқымызбен бірге жасасып келе жатқан наурыз құтты болсын, құтты болсын, әр шаңырақта береке шаттық болсын. Айқын газеті ұжымының наурызды тойлауы ерекше. Есігін айқара ашып қойып, қонақ күту дәстүрін жаңғыртып келеді. Тіпті өз араларында ұлттық ойындардан сайыс өткізіп, жүлде табыстайды, бір-біріне сыйлық ұсынып, ниет білдіреді. Елге танымал қаламгер Нұртөре Жүсіп бастаған Айқын газетінің ұжымы осы наурызды қалай тойлау керектігін, қалай қарсы алу керектігін басқаларға үлгі етіп, жақсы игі бастама бастап отыр. Енді соның мен куәсі болып отырмын. Жаңағы Таңшолпан бағдарламасының журналистері де осында келіп, бір-бірін құттықтап, жақсы жылы сөздер айтып жатыр. Бұл да осы Қазақстан телеарнасы мен жаңа Айқын газетінің арасындағы шығармашылық байланысты орнатудың бір жарқын көрінісі деп айтуға болады. Нұртөре Жүсіп бастаған қалам ұшқыр журналистер қауымы жыл сайын наурызды тойлау дәстүрінің ауқымын кеңейтіп келеді. Таңшолпан ұжымы әріптестерін ұлыстың ұлы күнімен құттықтап, шығармашылық табыс тіледі. Иә, құрметті көрермен, Таңшолпан өзінің кезекті байқауын жалғастыратыны жөнінде айтып кетсек, ол үшін Таңшолпан 21.03.2019, яғни Таңшолпан және де бүгінгі күннің хэштегімен әлеуметтік желге сурет жүктеңіз. Біздің студиямызға келген суретші сіздің фотоңызды тікелей эфирде салады. Бұл кейін сізге арналған біздің тартуымыз болмақ. Сондықтан да құрметті көрермен, белсендірек болыңыздар.
Таңшолпан 21.03.2019 деген хэштегпен Инстаграм желісіне сурет салыңыздар. Иә, құрметті көрермен, баршаңыздың мүмкіндіктеріңіз бар. Сол үшін біздің наурыз тартуымызды алуға асығыңыздар. Бірден осы хэштегті теріп, суреттеріңізді белгілеңіздер дейміз. Тамаша, ал қазір құрметті көрермендер аңдатып па, одан кейін біз сіздермен қайта қауышамыз. Ай, тамаша, тамаша. Құрметті көрермендер, Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметі президенттік оркестрдің бас бишісі Әсел Әлібекова. Әсел ханым, осындай керемет өнеріңізді паш еткеніңізге шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Көңіл күйіңіз қалай, таңғы? Рахмет, үлкен. Көңіл күй өте керемет. Барша қазақстандықтарды ұлыстың ұлы күні наурыз мейрамымен құттықтаймын. Ақ мол болсын аспанымыз. Тыныш болсын, тек той болсын. Ой, рахмет, көкіп, сізге де дәл осындай тілектеріміз бар. Жалпы, наурызды өзіңіз қалай тойлайсыз әдетте? Наурызды әдетте жұмыста боламын, концерттерде, сапарларда. Үйде анам наурыз көжесін пісіріп, қонақтарға, туысқандарға барып, тойлаймыз сөйтіп. Тамаша, түсінікті. Ал енді осы би туралы. Ерекше әсер қалдырды десек те болады бұл би. Қандай би?
атауы қандай сол тұрайды біз? Ұйғыр халқының ұлттық биі, Чинтақса атауы. Чинтақса. Иә, мына бес кесені басыма қойып, шын кеселер бәрі ойлайды. Өтірік шығар деп. Су бар екен ішінде. Су бар сонда. Аха. Мен сіз бір клеймен жапсырып қойдым ба? Ешнәрсе жоқ. Сиқыр ешқандай. Ешнәрсе жоқ. Тек қана. А, бетеді? Иә. А. Сен екен. Ал, керемет шықты сізге. Мен көрей. Ай, бәрекелді апа. Ой, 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 ой. Ой. Енді осылай, осылай тұр. Басыңызды қимылдатыңыз. О, керемет шығады. Қимылдатпасам бола ма? Рахмет. Керемет шығады. Асел, осылай таңертең уақыт бөліп келіп, бізге өз өнеріңізді паш еткеніңізге шын жүректен алғыс білдіреміз. Рахмет. Тағы да Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Ол соң болсын, ақмол болсын. Келесі жаңа жылда жүздескенше. Рахмет, кездескенше. Рахмет, құрметті көрермендер. Ал біз бағдарламамызды одан әрі қызықты бейнеөзікпен жалғастырамыз. Индонезияның Ява аралы Джокджакарта қаласының тұрғыны Хамдани қазақтың ұлттық аспабы домбыраны жақсы шертеді. Ол Қазақстан мен Индонезия елінің мәдени байланысы шарасында біздің елімізге музыка маман ретінде біраз уақытқа келіп кетіпті. Сол аралықта ол жаңа музыкалық аспапты үйренуді мақсат еткен. Сая бұртыму дыңан алат мусик домбыра. Мен домбыраның дауысын алғаш рет Қазақстанға барғанда радиодан естідім. Қазақстандық досым кетерде маған домбыра сыйлады және аз да болса қалай ойнау керек екенін де үйретті. Қазір Индонезияда домбыраға қызығушылығым басылған жоқ. YouTube-тан видео сабақтар көріп, домбыра үйренуді жалғастырып жатырмын. Қазір мен сіздерге қамажайды тартып беремін. Хамдани домбыраға дейін 20-дан астам индонезиялық және шетелдік музыкалық аспапты меңгерген. Домбыра индонезиялық гамбус аспабына сыртқы тұрқы мен үні қатты ұқсайды. Сондықтан болар Хамдани үшін домбыра таңсық көрінбепті. Индонезияның музыкалық аспаптарында кемінде 3 шек болады, ал домбырада 2. Содан болар, басында аспапты ұстаудың өзі едәуір қиын болды. Бірақ мен мақсатыма жетпей тынышымайтын адаммын. Ақыры үйреніп алдым. Домбыраны көргенде индонезиялық достарым қатты қызығады. Мерекелік кештерде Хамдани қолынан домбырасын тастамайды. Өйткені домбыраның үні оның туыстары мен достарына қатты ұнайды. Тіпті аспапты үйретші деп те қолқалайтындар да көп екен. Мен де Хамданиге құрмет білдіріп, сапэ деп аталатын индонезиялық музыка аспабын үйренуге талап қылдым. Құрметті көрермен, Наурыз тарихына зер салатын болсақ, әлем халықтарының басым көпшілігі тойлайтын мереке. Бұл мейрамды көбінесе Наурыз, Невруз, Навруз, Новруз байрам деген атаулармен қатар, мәселен тәжіктер Гүлгардон деп атайды. Бәйшешек деп кей жерлерде атап жатады. Ал Әзербайжанда бұл күні дәстүр бойынша тонгал деп аталатын от жағып, одан жеті рет секіреді екен. Бұл ежелгі ырым болып саналады. Иә, әріптестер, ал көрші қырғыз ағайындардың елінде мереке айрықша тойланады. Мейрамда дастархан жайылып, май, қант, бидай және оннан жасалатын дәстүрлі ұлттық тағам сумаляк дайындалады. Бұл тағам жәннат тағамы, қасиетті екендігі айтылып жүр. Иә, түркмендерде егер Наурызда күн бұлтты болса, онда осындай ауа райы маусым айына дейін созылады деп күткен. Немесе Наурызда қар немесе жаңбыр жауса, жыл егінге қолайлы әрі өнімді болады деп топшылаған. Бүгінгі Наурыз мерекесімен баршаңызды тағы да құттықтай отырып, кезекті бейнеөзікке берсек. Қайырлы таң, құрметті достар. Айтпақшы, әлемде желі пайдаланушыларының 20% телефонның экранына қарамай-ақ мәтін тере алады екен. Ал компьютердің пернетақтасына қарамай мәтін теру ой жүйесінің дамуына әсер тигізеді дейді мамандар. Соқыр терімді қалай тез үйрену болады?
Көріп тұрғаныңыздай әр саусақтың өзіндік пернесі болады. Суреттегі нұсқаулық бойынша қолыңызды перне тақтаға қойыңыз. Сіздің саусақтарыңыз керек пернені өз ақ тауып алады. Ең бастысы асықпаңыз. Қателеспеуге тырысыңыз. Пернелердің орнын жаттап алыңыз. Ден қойсаңыз, небәрі 2 аптада қарамай теруді үйреніп алуға болады. Бала күнімізде сол қолмен жазатындарға таңдана қарайтынымыз рас қой. Бірақ олардың біз білмейтін бірнеше ерекшеліктері бар. Олар спортқа және өнерге бейім келеді. Ғалымдар әлі күнге дейін адамдар не себепті солақай және оңқай болып дүниеге келетіндігін нақты айта алмай отыр. Тек генге қатысты деген пікірмен шектелген. Солақайлардың есту қабілеті жақсы дамыған және олар спортта да мықтылығымен көзге түсіп жатады. Бірақ олар көбіне ұяң болып келеді. Айтпақшы, әлемдегі ең ұзын шпаргалка 600 метр. Шәуле университетінің студенттері атышулы көмек қағазды 16 сағат бойы әзірлепті. Сөйтіп, Гиннес рекордтар кітабына енген. Маған бір нәрсе қызық болып тұр. Әлгі көмек қағазды студенттер пайдаланды ма екен? Шпаргалка, яғни көмек қағаз. Ұстаздың да, оқушының да бітпейтін әңгімесі әлегі. Мұғалім қаншалықты байқампаз болғанымен кейбір шәкірттер көшірудің амалын табады. Бірақ бір нәрсені ұмытпаған жөн. Бүгінгі сұрақтардың жауабы көмек қағаздан табылатын шығар. Ал кейін білімін сынға түскен сәтте қасыңда көшіретін қағаз болмайтыны анық. Бүгінше осы, келесі кездескенше, достар. Айтпақшы, күндеріңіз сәтті өтсін. Санатқа алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта, құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламада Санат екеуміздің де бір жасаған бейне үзігіміз бар. Бірінші рет тәжірибе ретінде жасадық. Егер де бағдарлама соңына дейін тамашаласаңыздар, біздің жасаған дүниемізді көруге мүмкіндік бар. Міндетті түрде жалын көреміз. Біздің жалын жарнама жасаудың шебері болып барады. Өз-өзін жарнамалауды. Өз-өзін және Санатты жарнамалауды. Тамаша, құрметті көрермендер, бүгін бізде мерекелік эфир. Сіздерді тағы да шын жүректен наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Бүгін ерте тұрдыңыздар деген ойдамыз. Ерте тұрып алып, жақындарыңызды құттықтап, телефон соғып, наурыз көше дайындап, осындай бір мерекелік көңіл күй сіздерде бар деген ойдамыз. Жаңа жарнама деп қалдық қой, біздің де арнамызда ара-тұра жарнама болып тұрады, бірақ оның уақыты өте қысқа, сондықтан құрметті көрермен, аңдатпадан соң бізге қайта қосылуды ұмытпаңыздар. Таң жарық болсын, қадірлі көрермен. Таң Шолпан тікелей эфирдегі өз жұмысын жалғастырады. Бүгін бізде мерекелік эфир, 21 наурыз. Біздің еліміз наурыз мейрамын тойлап жатыр, мерекелеп жатыр. Күллі түркіге ортақ бұл мерекеде біздің студиямызға қадірлі меймандарымыз да келіп жайғасты. Ендеше өздеріңізді таныстырып өтейін. Бүгін бізде студияда қонақта Таң татар башқұрт этномәдени орталығының өкілдері, көркемдік жетекшісі Гүлназира Садуақасова ханым, сондай-ақ Ғалия Рахматуллина ханым және Әсел Ерғалина ханым. Қош келдіңіздер, ханымдар. Студиямызда бүгін кереметтей әп-әдемі болып, гүлдей жарқырап отырсыздар. Наурыз мерекесі құтты болсын. Бірге болсын. Көп рахмет. Сіздер құр қол келген жоқсыздар. Өздеріңізбен берекелі сый тартуларыңызды наурыз дастарханының асын алып келдіңіздер, иә? Ең әуелі осы бір енді наннан үлкен дүние жоқ қой. Сондықтан дастарханымыздың сәні, ас атасы, нан да келіп отырғаннан кейін біз осы астың сырымен таныс болсақ. Татар ұлтының ұлттық тағамдары ғой деме? Иә, ұлттық тағамдары. Әйт, дәлі, иә. Мынау біздің чак-чагымыз. Чак-чактың құрамында 7 түрлі тағам бар. Мынау біздің бәлішіміз. Бәліште 7 түрлі құрам берген. Бізде көбінесе бүкіл тағамдар 7 түрлі құраммен жасалады осы наурыз айында. Тура наурыз көже сияқты екен. Иә, ботқа деген де болады. Ол ботқа 7 түрлі тағамдар. Ол қорғабытқасы дейіп аталады. Ол ботқаның құрамында не болады? Және ол не үшін 7 түрлі тағам қосылады? Ол сіздерде қазақ халқында наурыз көже болады. Иә. Бізде сол ботқа 7 түрлі тағамнан жасалады ол. Май, сүт, су, қалғандары түрлі-түрлі
жармадан. Тура біздің наурыз көже жасайды екен, бірақ ботқа түрінде жасалады, иә? Оның пайдалы, адам ағзасына пайдалы жаңағы элементтері өте көп шығар. Сіздер оны тек наурыз мерекесінде жасайсыздар ма? Иә, иә. Және сол ақ дастарханның басында міндетті түрде барлықтарыңыз бірлесіп отырып, сол ботқадан, өзге де тағамдардан ауыз тиесіздер, солай ғой? Иә, иә, иә. Ал енді мына бәліш туралы айтып өтсек, бұл бәлішке не қосылады? Бәлішті мұнда картоп, ит, ұн. Аха, ет, иә? Аха. Еттің қандай түрі болу керек? Етінің тауық еті, сыйыр еті болады. Кез келген еттің түрі? Да, түрден. Өте жақсы екен. Чак-чакты енді біз жақсы білеміз, е? Бәріміз жақсы көреміз. Бірақ наурыз болғандықтан ғой деймін, әдемі етіп мынандай жасыл бір өрнектерді қосып келіпсіздер. Табиғаттың жаңаруы. Аха, керемет. Иә, мына чак-чакқа қарағанда бірден шай ішкің келеді екен. Расында да наурыздың сый тартуын алып келгендеріңізге алғыс айтамыз. Енді татар ұлты жалпы наурыз мерекесін қалай тойлайды? Сол туралы айтып өтсеңіздер. Бұрыннан енді міне ол мереке ондай өтмеді. Міне қазіргі шекілі. Қазір енді жиылалар, кішілер. Міне Галия, сен сөйле, міне бұтқаны нешек пішірелер, нешек не ауылларда нешек. Үстелге ризықты көп етіп жасайды. Көп ризықтар жеті түрлі тағамнан жасалынады. Сол ботқа, міне мұналардың барлығы. Сол үйден үйге келіп, балалар, жастар үйлерге келіп, үйлерде қонақ болады. Балаларға біз таратамыз. Кәмпит, бірдемеді кірген балаларға. Сол бір жұма бойы бізде наурыз болады. Бұл өте керемет дәстүр екен. Расында да түркі халықтары бір-бірімізге жақын, бір-біріміздің салт дәстүріміз сіңісіп, бір-бірімізге кәдімгідей туысқан болып кеткенбіз ғой енді расында. Бүгін сіздердің ұлттық киімдеріңізге қарап тамсанып отырмын. Әсіресе Ғалия апай, сіздің басыңыздағы бас киімнің түрі маған ұнап отыр. Ол қалай аталады? Қалпақ деп аталады. Қалпақ қой, былайша айтқанда. Өте әдемі екен. Оны да бір ерекше статустағы жандар кие ма? Мәселен, бізде сәукелені қыздар, орамалды жаңа түскен келін, ал кимешекті балалы болған келіншек киеді, иә? Ал қалпақты кімдер киеді? Ханымдар. Яғни қалпақтың киюдің өзінің бір статусы болу керек. Өте әдемі. Расында да көздің жауын алады екен. Сіздер оны мерекелерде ғана киесіздер ма? Жоқ әлде күнделікті өмірде де түрлендіріп киюлеріңіз мүмкін ба? Мүмкін. Но көбінесе мерекелерде. Мерекеде. Өте жақсы. Енді бүгін бізге тек қана дәмнен тарту ғана емес, әдемі музыкалық сәлемдемелеріңізді алып келгендеріңізді білеміз. Оны бізге Әсел ханым тарту етейін деп отыр. Сұрақтарға жауап бермей отырғанға қарағанда әншіге сұраққа жауап бергеннен гөрі ән айтқан жақынырақ, иә? Сол үшін ендеше Таңшолпанның төріне, сахнасына шақырамыз сізді. Алып келген сый тартуыңызды Таңшолпанның көрермендеріне ұсынсаңыз болады. Рахмет. Шүрлер бітті, байрам итек, бір ял иттік, сабан туйлары жидді. Эх, сабан туй, сабан туй, сенді жайнан бар ямы. Сағынып көті балабыз, біз бет сені яратыбыз, сен бет күзме байрамы. Эх, сабан туй, сенді жайнан бар ямы. Сағынып көті балабыз, жиелділер,
күрешіне көрсетіп біз. Янышы деу атлар шаба, күнілер елейді біз. Эх, сабан туй, сабан туй, сенді жайнаны бар ямы. Соғынып күті бала біз, біз бит сені ерота біз. Сен бит күзме байрымы. Шағалар табышым күн дүнияны күнә. Жыршыларның жырлауынан күнілер ғадат тұла. Эх, сабан туй, сабан туй, сенді жайнан бар ямы. Сағынып күтіп алабыз, біз бит сені еротабыз. Сен бит күзме байрымы. Эх, сабан туй, сабан туй, сенді жайнан бар ямы. Сағынып күтіп алабыз, біз бит сені еротабыз. Сен бит күзме байрамы. Милли байрам үрлеп өтсін, екмәк һәм хүзмәт туйы. Қалдымызнан ғұрур ләғі, сен ауал сабан туйы. Сағынып күтіп алабыз, біз бит сені еротабыз. Сен бит күзме байрымы. Эх, сабан туй, сабан туй, сенді жайнаны бар ямы. Сағынып күтіп алабыз, біз бит сені еротабыз. Сен бит күзме байрымы. Сағынып күтіп алабыз, біз бит сені еротабыз. Сен бит күзме байрымы. Мерекенің сәнін келтірдіңіз. Төрге орындарыңызға жайғасыңыздар. Сіздердің келгендеріңіз қандай жақсы болды. Мерекеміздің сәнін бердіңіздер. Сабан той деп ән шырқағаныңыз керемет. Көптен көп рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда естеріңізге сала кетейін. Таң татар башқұрт этномәдени орталығының өкілдері, көркемдік жетекшісі Гүлназира Садуақасова ханым, сондай Ғалия Рахматуллина ханым және Әсел Ерғалина ханымдар болды. Сіздерді Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Биылғы жыл табысты, мерекелі, берекелі болсын. Әмин. Шолай болсын. Әмин. Шолай болсын. Рахмет. Шын жүректен керемет сұхбат, тамаша ән болды. Ал біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Бір билеп алдық, керемет болды. Бұны бір флешмоб ретінде барлық қазақстандықтарға жіберуге болады. Флешмоб демекші, келесі ақпарат дәл осы флешмоб туралы. Тұңғыш президентке деген құрмет еліміздің барлық өңірінде көрсетіліп жатыр. Ақтауда бір топ жастар мен еріктілер жағалауға жиналып, Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыс білдірді. Тұңғыш президентімізге жастар өз ризашылықтарын білдіру мақсатында көк байрақты көтеріп флешмоб ұйымдастырды. Көріп алайық міне, не деген әдемі көрініс десеңші. Кешеден бері бір-бірімізге енді не болады деген сұрақты қойып жатырмыз дегенмен, ұлт көшбасшысы бастаған тұрақтылық сақталып қалады деп ойлаймыз. Нұрсұлтан Әбішұлына жылдар бойы тәуелсіз әрі еркін өмір сыйлаған үшін шексіз алғысымызды айтамыз. Этномәдени орталықтың басшысы Фатима Беркли. Ақтаулықтар көтерген көк тудың көлемі 40 квадрат метр болды. Үлкеннің жолын өнеге тұтқан жастардың құрметі болды бұл. Бізде қазір құрметті көрермен шағын аңдатпа, одан кейін қызықтар жалғасады. Мерекелік эфирімізді бірге тамашалаңыздар. Құрметті көрермен, бүгін 21 наурыз, күн бейсенбі.
берекелі таңда, мерекелі эфирімізді біз арғырай жалғастырайық, ақпаратқа кезек берсек деп отырмыз. Алматыдағы Абай атындағы республикалық мамандандырылған дарынды балаларға арналған қазақ тілі мен әдебиетін тереңдетіп оқытатын орта мектеп интернатында тұңғыш рет қазақ тілі мен әдебиетінен Абай атындағы республикалық олимпиада өтті. Үш күнге созылған олимпиадаға еліміздің 10 облысынан келген 73 бала қатысты. Олимпиада шарты бойынша оқушылар алдымен Абай шығармашылығына қатысты эссе жазды. Екінші кезеңде ақынның халқымызға қалдырған мұрасы туралы сұрақтарға жауап беріп, әдеби танымдық талдаудан сайысқа қатысты. Байқаудан 100-ден жүйрік шыққан балалар бірінші, екінші, үшінші дәрежелі дипломдармен және арнайы жүлделермен марапатталды. Мектеп-интернат біздің Абай атамыздың атында аталғандықтан біз осы Абай атында республикалық тұңғыш рет қазақ тілі мен әдебиетіне олимпиада өткізуді қолға алып, біз Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің қолдауымен және Дарын республикалық ғылыми практикалық орталығының қолдауымен осы бастаманы биыл қолға алып отырмыз. Расында да қатты қуанып отырмын. Әтпестер, неліктен? Өткені бұл мен оқыған мектеп болатын. Республикалық мамандандырылған, дарынды балаларға арналған, қазақ тілі мен әдебиетін тереңдетіп оқытатын орта мектеп интернаты. Бұл алғаш қойшылардың балаларына арналып салынған интернат болған. Одан кейін барып, республикалық деген ат алып, одан кейін мамандандырылған, дарынды балаларға арналған мектеп интернат болып, Сонда сен бізде дарынды болып тұрсың ғой. Арасында ғалым мақтануға тұрарлық мектеп екені бәрімізге мәлім. Себебі еліміздің ең үздік оқушылары осы мектепке түсуді қазіргі кезде арман етеді. Сондықтан жалын мақтанатын жөнің бар. Арасында да интернатта оқып жүр талай қазақ баласы деп. Сен де бұрын интернатта оқыған біліміңді бүгінде пайдаланып жүрсің. Иә, арасында да қуанып отырмын, құрметті көрермен. Біз бағдарламаны арғырай жалғастырайық. Бүгін ақтың молаятын, тіршіліктің жаңаратын, пейілдің түзелетін, көңілдің кеңейтін күні. Осы орайда әз наурыз, жаз наурызды елордаға келіп қарсы алатын жандар өте көп. Өйткені бас қала бүгін ертең ән мен жырдың мекені болады. Жалын, дұрыс айтасың, толықтай келсем, бас қалаға наурызды қарсы алуға алған жандарды Нұрлы жол вокзалынан Сымбат пен Дархан күтіп алуға кеткен екен. Ендіше тікелей байланысқа шығып көрсек. Әріптестеріміз сақадай сайдайын. Рахмет, әріптестер. Қайырлы таң, қымбатты телекөрермендер. Барлықтарыңызды көктемнің шуақты мерекесі наурыз мейрамымен құттықтаймыз. Иә, қымбатты көрермен, дәл қазір біз Сымбат екеуміз елордадағы Нұрлы жол вокзалындамыз. Иә, Дархан, мұндағы қаптаған адамдардың қарасына қарап, елордаға осы мереке қарсаңында келушілердің санының күрт артқанын байқауға болады. Иә, қымбатты көрермен, осы орайда біз дәл қазір қала қонақтарымен, жолаушылармен бірге сұхбат құратын боламыз. Арнайы наурыз мереке қарсаңында Астанаға келген. Дәл қазір байқаған болсаң, бір пойыз келіп тоқтады бізге. Міне, төртінші жолдан. Келген алғашқы жолаушымызбен бір сұхбат құрайық, Сымбат, қорқытып алмайық басты, рас па? Алдымен өзімізді таныстырып, кішкене. Сұрақтарымызды әзірлеп. Көріне ме? Әзір ешкім көрінбейді, бірақ. Пойыз қай қаладан келді? Қателеспесем, дәл қазіргі тоқтаған пойыз сонау Семей қаласынан. Біздің жолаушыларымыз көрінді, қымбатты көрмен. Бұл барлығы тікелей эфирде, сондықтан сұхбатымыздың қалай жалғасатынын бізге де өте қызық болып тұр. Сіздер де дайын болыңыздар. Қайырлы таң, саламатсыздар ма? Астанаға қош келдіңіздер. Сәлем, қалдарың қалай? Сіздерді қарсы алып тұрған ұлттық арнадан Таңшолпан бағдарламасы. Қалдарыңыз қалай? Қай жақтан келе жатсыздар? Есіміңіз кім? Семей қаласынан, есімім Гүлнұр. Гүлнұр ханым, Семей қаласынан сіздер арнайы мерекеге орай келіп тұрсыздар ғой, иә? Жақсы, Сымбат, осы жерде кішкентай балақаларымыз әңгіме тартайық, иә? Сенің есімің кім? Асылым. Асылым, Астанада қайда барғың келеді? Экспоға, бәйтерекке. Сосын? Сосын океанариумға барғым келеді. Аха. Сенің есімің кім? Мен Мұстафам. Мұстафа, сен қайда барғың келеді?
Мегасилквей. Мегасилквей ге дейді. Я кішкентай балаларын дайындалып келген секілді. Онда олай болса, Гүлнұр ханым, дәл қазір сізде бүкіл қазақстандықтарды мерекеге орай өзіңіздің арнайы жүрек жарды тілегіңізбен құттықтауыңызға болады. Құрметті қазақ елі, Наурыз құтты болсын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын, әр отбасыда береке, шаттық, ынтымақ болсын. Отбасымыз аман, деніміз сау болсын. Рахмет сіздерге. Иә, Гүлнұр ханым, тағы да Астанаға қош келдіңіздер. Сүмкеңіз ауыр емес пе, көтеріп жіберейін. Жақсы тойлаңыздар онда Наурызда. Рахмет сіздерге көп-көп. Иә. Иә, құрметті қала қонақтары және елорданың тұрғындары, 21-24 аралығында қаланың бүкіл ашық алаңдарында әртүрлі мерекелік концерттер, шаралар ұйымдастырылмақ. Соның ішінде бүгін түстен кейін Дәулет спорт кешенінде арнайы өнер жұлдыздарының арасында, актерлардың арасында өнер барысы республикалық турнирі ұйымдастырылайын деп отыр алғаш рет. Аха, ендеше қала қонақтарын, елорда тұрғындарын барлықтарыңызды Наурыз мерекесімен жұмыла тойлауға шақырамыз қымбатты көрермен. Студияда әріптестер бізде әзірге осы, сөз кезегі өздеріңізде. Иә, Дархан сымбат, көп рахмет. Расында да ең эмоциялардың жарқын шығатын жері ол теміржол вокзалы деп жатады, иә? Келісесіңдер ме, әріптестер? Жалпы келген қонақтарымыз бізге жүрек жарды пікірлерін, тілектерін айтып жатыр. Сіздердің де мерекелеріңіз құтты болсын. Наурыз әр шаңыраққа бақ сыйласын. Иә, Дархан мен сымбатқа толықтай келсем, бүгін шаралар өте көп. Астана қаласы бойынша Экспо аймағында киіз үйлер құрылған. Концерт болады, шаралар болады, жаңағы Дәулет спорт комплексінде күрес болса, Астана аренада бүгін Қазақстан мен Шотландия құрамасы футболдан. Жалпы, толықтай келсем, бүгін Наурыз, құрметті көрермендер, ұлыс оң болсын, ақмол болсын, дәл осындай мерекелік бағдарламамызды керемет әнмен жалғасақ деген ниетіміз бар. Ендеше қабыл алыңыздар. Жерге пәк махаббат туады, қозаршындар асқар биік торады. Топырағым қасиетті әр қашан, мұрынымнан исі кетпей жүр әлі. Жүрегімде ыстық шоқтай басылған, сағындым ғой өскен жерді жасымда. Әз даланың ақ сәлемін әнге сап, жұлдыздар сипап өтсе басымдан, басымдан. Жерім қымбат маған тау дала, алтын бесік жер жәннәтті аумаға. Балалығым балғым берім сен дөткен, қыранына құштар болып самғаған. Сағынышым тасқын судай тасыған, сағындым ғой өскен жерді жасымнан. Әз даланың ақ сәлемін әнге сап, жұлдыздар сипап өтсе басымнан, басымнан. Жасымнан, әй, әз
жаныңа сәлемін әнге сал. Жылы құстар сипап өтсе басымдан, басымдан. Иә, құрметті көрермен, әсем ән сіздердің ұйқыларыңызды ашуға көмегін берді деген ойдамыз. Бүгін барлығы демалып жатыр. Демалыстарыңыз сәтті өтсін. Ертеңгі, бүгінгі мереке жалпы қарбаласқа толы, сондықтан да жаңағы асханада, ас үйде әйел азаматтар жаңағы шелпегін, бауырсағын пісіріп, көжесін дайындап жатыр. Керемет, осы мерекені қатты жақсы көремін. Әрине, жалын, жақсы көретін жөнің бар, бірақ біз таңшолпандықтар ешбір мерекеде демалмаймыз. Дәстүр бойынша халқымызды оятып, мерекемен құттықтаймыз. Біз ғана емес, Астана студиясы Алматыда да біздің студиямыз бар, және олар қазір сақадай сай дайын отыр. Сіздермен қауышуға асық, ендіше әріптестерімізге сөз тізгінін ұсынайық. Иә, берік, қайырлы таң. Рахмет, жалын, баян, мереке құтты болсын. Салтымен ата-бабаның жаңғырды жаңа заманым, тіршілік басы он ауырыз, қайырлы болғай қадамың, бұлдасам басым пұлысың, қасиетімнің ұлттық құнысың, мереке басы он ауырыз, сен келген күнің ырыс құт, ақ түйем қарны жарылған, көңілім дария шалқыған, қорғасын жаным балқыған, сарғая күткен өзіңді сәлем ал қазақ халқынан. Құрметті көрермен, Наурыз тойы басталды. Ұлыстың ұлы күні барша қазақ еліне құтты, қайырлы болсын. Елімізде болып жатқан тарихи сәттер жаңа жылда тек жақсылығымен есте қалып, қазақтың мәртебесі биіктей берсін. Әз Наурызымыз бәрімізге шаттығын, берекесін ала келсін. Жылбасы Наурыз мерекесін тойлауға тура бір күн уақыт қалды. Ұлыстың ұлы күніне дайындық дәстүр бойынша Наурыздың 14-нен басталды. Әрбір күнге ат қойып, игі шараны тамаша үрдіске айналдырған халқымыз бүгінгі тәулікті шаттық күні деп атапты. Тап қазіргі сағаттан бастап жер-жерлерде қазан көтеріліп, Наурыз көже дайындалады, ал асарлатуға келген жұрт ән шырқап шат-шадыман күйген еді. Шаттық күннің шарапаты жайында тілшіміз Әсел Байкенже баяндап берсін. Наурыз мерекесі қарсаңында Жаңылған апа мен Мұратқали атаның шаңырағына көршілері құттықтап келді. Алматы облысы Іле ауданы Ащыбұлақ ауылының тұрғындары шаттық күнін ерекше атап өтеді. Ауылдың ата-әжелер ансамблі жылда барлық үйді аралап, өнер көрсетеді екен. Ал үй иелері қазан ошақтың басында арнайы осы мерекеге Наурыз көже дайындап қонақтарға ұсынды. Бұл Наурыз көженің ерекшелігі, бұнда жеті түрлі ас салынған, қыстан қалған сүрленген жылқының еті, одан кейін бидай, тары, сұлы, одан кейін қазақтар ақ мол болсын деп құрт салады бұның ішіне. Ет пісіп болғанша бір жарым екі сағат уақыт қажет болады бізге. Мұратқали ата ұлыстың ұлы күніне орай немерелеріне тосын сый жасады. Олардың қалаған ойыншығын сыйға тартып, бір қуантып тастады.
Ал қыс бойы бірін-бірі көрмеген көршілер дастархан басында шүйіркелесіп, арқа жарқа болды. Менің Құдай берген екі қызым, бір ұлым бар. Бес немерем бар. Немерелеріме де, қыздарыма да осы Наурыз көжені осы істеуін үйретемін, істігуді үйретемін. Ұлттық киім киеміз, әшекей бұйымдарымызды тағып, немерелерімізге де сондай әдемі киіндіріп, көршіге немерелерімізді жетектеп, көжелерінен ішіп, ұлыстың ұлы күнін үстіп қарсаламыз. Қонақтар Наурыз мерекесін тойлап, бір-біріне сыйлық таратып жатқанда, отбасының ер азаматтары тал егуге кірісті. Олар түрлі жеміс ағашын отырғызып, ауланы көгалдандыруға өз үлестерін қосты. Әрбір көктем айында ағаш отырғызу дәстүрге айналған. Сол бойынша міне біз жаңа жыл мерекесінде міне алма ағашын отырғызып жатырмыз. Алма ағашы үлкен бір бәйтерек көп өссін. Сонымен қатар міне дәстүр бойынша міне ауламызда бірнеше ағаш түрлері бар міне. Шырша, алма ағаш міне. Шие ағаштар барлығы осы жылда еккеннен арқылы осы ағаштар өсіп жатыр. Жақсы күтім болса, ол алма ағашы жақсы дән береді. Жемісін енді бұны 2-3 жылдан кейін жемісін береді деген сенімдемін. Алма ағаштар өлімде яу, текем етті өлімде яу. Осыдан 15 жыл бұрын Ащыбұлақ ауылында Раушан әжелер ансамблі құрылды. Сол уақыттан бері олар ұлыстың ұлы күніне ерекше дайындалады. 50 мен 80 жас аралығындағы әжелер өнер көрсетіп, өнегесін жастарға көрсетіп үйретуден жалыққан емес. Спектакльдер дайындаймыз, мысалы бауырмалдыққа, сонан кейін мына жарасымды көршілер арасында жаңағы демалмайтындықтан мына қарттар үйіне барамыз, балалар үйіне барып өлеңдерімізді айтамыз, ол кісілердің көңілін көтереміз. Наурызда концерт береміз, әрбір мейрамда әжелер концертін береді әрқашанда. Алған жетістіктеріміз көп. Өлеңдеріміздің бәрі қазақша қалыған дері. Жеке әндеріміз де бар. Әрқайсымыз жеке-жеке де айтамыз. Наурыз келді еліме, Наурыз келді жеріме. Бақыт. Өнер көрсетуден ауылдың жастары да қалыс қалмады. Бірі Наурыз мерекесіне арнаған өлеңін оқыса, енді бірі домбырадан күмбірлетіп күй төкті. Жаңа күнді жадырап қарсы алған ұлттық арна көрермендеріне қайырлы таң дейміз. Әз Наурыз құтты болсын. Наурыз мерекесі әлемнің ең көне мерекелерінің бірі Орта Азия халықтарында 5000 жыл бойы атап өтілуде. Наурыз туралы қызықты мәліметтерге де назар салсақ, бұрынғы қариялар Наурызды Қызылбастың Наурызы дейді екен. Жалпы Наурыз береке бірліктің, теңдіктің, жақсы тілеудің қайта тілеудің мерекесі. Сондықтан бүгін тілеңіздер, жақсы ырымдар жасап, жақсылық жасаудың жаршысы болыңыздар. Жаңа жыл ырысты болсын. Қазір ұлттық арнаның эфирінде шағын аңдатпа. Құрметті көрермен қауым, одан кейін студиямызға айтыскер ақын жігіттер Қазірет Бердіхан мен Шұғайып Сезімхан қонаққа келеді. Сұхбатты өткізіп алмаңыздар. Мерекелеріңізбен. Тағы да қайырлы таң, құрметті көрермен қауым, баршаңызды әз Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Өздеріңізге айтып өткеніміздей, бүгін студиямызда бізде қонақта айтыскер ақын жігіттер Шұғайып Сезімхан және Қазірет Бердіхан. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мерекесі құтты болсын. Айтыстағы абыройларыңыз әрдайым арта берсін. Жыл басы құтты болсын. Рахмет, рахмет. Жалпы ұлыстың ұлы күні әз Наурыз күллі қазақ елі, түркінің түпкі жұрты түгел тойлайтын ұлық мереке. Осы бағдарламаны пайдаланып, қазақ елімізге осы қазақтың жаңа жылын құтты болсын деп айтамыз. Сол жаңа жылмен басталып жатқан жағымды жаңалықтардың барлығы қайырлы болсын дейміз. Айтқаныңыз келсін. Наурыз құтты болсын. Бүкіл алаш еліне, ұлыстың ұлы күні үлкен ірістердің бастамасы болсын. Енді Қазірет, өзіңіз жуырда ғана Оралда өткен республикалық айтыскер ақындардың айтысында, сайысында бірінші орынға ие болдыңыз, өзіңізді құттықтаймыз. Жалпы кейінгі кездері өткізіліп жүрген осы айтыс додаларында үнемі алдыңғы қатардан көрініп жүрген ақындардың бірісіз. Демек, ақындық өнеріңіз қазір нағыз кемеліне келген шағы десек бола ма? Ақындық өнер енді кемеліне келді деп айту әлі ерте шығар. Өйткені осы үлкен айтысқа, Жүрсін ағамыздың айтысына шыққанымызға, үлкен сахнаға шыққанымызға 3-4 жыл болды. Енді-енді пісіп жетіліп келе жатырмыз. Алдымызда Бек Арыстай ағаларымыз бар, жаңа Үрістеу, Мұхтар сияқты үлгі алатын үлкен айтыскер ақындарымыз бар.
олардың қасында біз әлі тағы да пісіп жетілуіміз керек. Бірақ енді қазақ айтады ғой, 30-да орда бұзбасаң, 40-та қамал алмайсың деп, сол 30 жасымызда бел азынаулақ шауып атқан жайымыз бар. Орда бұзып кетпесек. Енді Оралдағы осы айтысқа қысқаша тоқталып өтсеңіз. Оралдағы айтыс Жүрсін ағамыз бастап республика бойынша 21-дей жүйрік ақынды алып барды. Ақжайықтың жағасында айтыстың бір үлкен додасы болды. Сол Жүрсін ағамыз баптап жүрген жүйріктер сол Ақжайықтың үлкен жағасында айтыстың аламанын өткізді. Халық риза, сол жақтың әкімі де ақындар десе құрақ ұшып тұратын ел екен. Ақындардың сөзін жерге тастамайтын Ақжайықтың жұртын көрдік. Сөзді бағалайтын, құрметтейтін, қошеметтейтін елді көрдік. Риза болып қайттық. Бәрекелді, жеңісті жолыңыз жалғасын таба берсін дейміз. Шұғайып, енді сіз бүгінде айтыс ақындары мен жыршы термешілердің халықаралық одағының атқарушы директоры қызметін атқарып келесіз. Алдағы уақытта айтыс сүйер қауымды қандай айтыс жалпы айтыстармен, жыр кештермен қуантпақсыздар? Қандай жоспарлар бар? Бізде осы сәуірдің басында Жамбыл облысында, Тараз қаласында Жамбыл Жабаев атамызға арналған үлкен республикалық ақындар айтысы өтейін деп отыр сәуірдің ішінде. Одан Астана қаласында Ерік Асқаровтың 60 жылдығына арналған айтыс өтейін деп отыр сәуірдің 21-інде. Одан ары қарай Ақтөбе қаласында үлкен айтыстар бар. Қазірге осы анық болып тұрған. Бәрекелді. Жалпы биыл айтыс көп. Айтыс көп, иә. Жалпы осы үлкен айтыстарда аты елге мәлім танылған ақындарды көбінесе көріп жатамыз. Ал жас ақындардың осындай топқа түсуіне қандай мүмкіндік жасалған бүгінде? Жас ақындарды қалай іріктеп алып жатырсыздар? Соңғы уақыттарда жас ақындарға көптеп қамқорлықтар танытып, айтысқа көптеп шығып жатыр. Жақында мынау Абай атындағы Қазақ ұлттық университеті республикалық ақындар айтысын, студент ақындар айтысын өткізді. Ол өзі дәстүрге айналған, жылда өтіп келе жатыр. Биыл үшінші рет өтті. Республиканың әр өңірінен 60 ақын келіп, екі күн бойы іріктеуден өткен 20 ақын екінші айналымда бақтарын сынады. Оған орай өздеріңізді естіген шығарсыздар. Және сол университетте Оразалы Досбосынов атындағы жас ақындар орталығы ашылды. Мынау Еркеұлан Қайназаров деген айтыскер ақын ағамыз Астанада өнер университетінде ақындар мамандығын ашқан. Қазір сол жерде де жас ақындарды тәрбиелеп, үлкен-үлкен сахналарда шығарып жүр. Ізбасарлар көп деп ауыз толтырып айталамыз. Жас ақындар көп. Тамаша. Қаулап шығып келе жатыр. Ал енді өздеріңіздей от ауызды, орақ тілді ақын жігіттер студиямызға келіп отырғаннан кейін ұлттық арнаны тамашалап отырған барша көрерменге мерекелік бір тарту болсын. Сіздерден қонақ кәде сұраймыз. Жырдан бір шашу шашсаңыздар, халықтың Наурыз мерекесімен құттықтасаңыздар. Қазекең бастасын. Шығайып бастасын. Ой, бастаңыз сіз, үлкенсіз ғой. Наурыз ренжіп қалмаңыз. Ағасына жол бермейді. Ал, қазіретті тыңдайық. Шығайып өзіміздің өмірде ініміз ғой, енді айтыста қарсылас болып қаламыз. Бір екі айтыста қарсылас болдық. Ал, жіберіңіз. Әуде. Аяқ асты қиын ғой. Наурызда жұмсарып тастасынар, қызынып қызыл тілмен жақташылар. Армысыздар ұлттық арна көрермені, көктем келіп көгерген бақшасы бар. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын, жақын түгіл көрісіп жат қосылар. Алты құрлық ішінде біз ғанамыз, алтын тақтан бас тартқан патшасы бар. Өйді. Тездетіп Астананы ауыстырдық, біздікілер асықса қатты асығар. Бас тартқан басшысынан бас тартпайтын қазақтай адал халық жоқта шығар. Өйді. Новый год жанымызды жүдетеді, Наурыз тіршілікті үдетеді. Қазақтың жаңа жылы болғаннан соң ақындардың кеп қалдық бір екеуі. От шашып от тегіні ластамаймыз, шашу шашып шаттығым дүретеді. Араққа тойып алып ұрыспаймыз, көже деген көңілдік гүлетеді. Шыршаларды балталап отамаймыз, тал егіп табиғатты түлетеді.
жаңа жыл тойлағаннан көрініп тұр, шынымен қайғалықтың ол екені уайы. Әй, бәрекелді. Қазірет Шұғайыптың қалым білсін, қалжыңмен қан жүгіріп жанын кірсін, жасыл шапан жамылып жайғасыпсың, байқаймын бағытыңнан ауып жүрсің. Айналайын бүгін сенің күнің емес, екі шайға кешігіп қалып жүрсің. Ной оттан қап кеткен шырша құсап, жап жасыл боп наурызда нағып жүрсің. Ай, ай, бәрекелді. Қазіреттің арнауы ән секілді айоу. Бұл басқаша ойлайтын үгәгай жан секілді ай. Наурызда жер жақан жанданады, сондықтан жасыл шапан сән секілді. Иыққа жасыл шапан іліп келдім, көктемде көгеретін тал секілді. Менің емес құраған сіздің шапан, бұл жердің сәнін құртты шал секілді. Қарағым сұп-сұры боп қайдан келдің, Новигодта жауатын нүгәгай қар секілді. Наурыз кеп жер жақан жарса алуда оп, шаттық сыйлап бозбала үгәгай қаншаруғай. Балуандар күресіп көкпар тартып, ақындар мен әншілер ән салуда. Наурыз көже пісіріп тоқшылық деп, қазанға жеті түрлі дән салуда. Сіз айтқандай бұл жырдың мән ерекше, елбасы үндеу айтты барша ауылға. Қазағым жаңа жылда дәл осылай, жаңа президентінде үгәгай қарсы алуды. Сабыр беріп алаштың баласына о, түбел ой болсын елдің үгәгай санасына. Жаңа жылда жап жаңа баспаналар, құтты болсын халықтың арасына. Көп бөлмелі пәтерлер бұйырса екен, көп балалы елімнің анасына. Қонайып заманында қырқ үш қала, салғызған Қазақстан даласына. Нұрекең Астанадай қала салып, айналды қазағымның данасына. Ал енді келесі президенттерде қайырлы болсын алаш үгәгай баласына. Ай, бәрекелді. Тамаша, осындай жыл басы Наурыз мерекесінде студиямызға келіп, керемет жырдан шашу шашқандарыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Абыройларыңыз арта берсін. Рахмет. Рахмет. Құрметті көрермен, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған айтыскер ақын жігіттер Шұғайып Сезімхан және Қазірет Бердіхан. Ұлттық арнадан алыстамаңыздар. Қазір біздің эфирімізде шағын аңдатпа, одан кейін Таңшолпан елорда төрінен жалғасады. Тағы да Наурыз мерекесі құтты болсын ағайын. Көрермендер, тікелей эфирде Таңшолпан. Бүгін бізде мерекелік бағдарлама, себебі Наурыз мейрамында келіп жетті. Баршаларыңызды осынау керемет айтулы мейраммен құттықтаймыз. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Дәл қазір ұялы телефондарыңызды алып, жақындарыңызға хабарласып, осынай керемет жаңа жылмен құттықтап қойсаңыздар болады. Иә, Наурыз жаңа жыл, күллі түркіге ортақ осы бір мереке. Біздің еліміз үшін мерекелі де берекелі болсын дейміз, әр шаңыраққа бақ келсін дейміз, және де әр шаңырақтың төрінде бүгінде дастархан жайылады, барлық ағайын туыс жақындар жиналады. Сондықтан егер сіздер жиналып бастаған болсаңыздар, жаңа жылдарыңызбен Таңшолпан ұжымының атынан құттықтаймыз. Иә, күн мен түннің теңеліп, Самарқанның көк тасы жібейтін бұл керемет мерекені
бізбен бірге қарсы алып отырған барша көрерменге тағы да қайырлы таң дейміз. Біздің әріптестер, қонақтарымыз келіп жайғасқан, өте қызықты тақырыпта әңгіме өрбітсек. Иә, бүгін біздің студиямызға әр саланың мамандары, жан жақты кереметтей ханымдар мен мырзалар келіп жатыр. Солардың бірі ұлттық өнерімізді насихаттап жүрген азаматтар мен азаматшалар, ендеше біз шеберлер ауылына жол тартайық. Иә, құрметті көрермен, бүгін бізде Таңшолпанда шеберлер ауылы. Қыш шебері Азамат Ысқақов мырза. Азамат мырза, қош келдіңіз. Сіз іске кірісіп кеткен сияқтысыз. Иә. Бүгін не жасаймыз? Құмыраларды, кеселерді. Бұл құмыраларды біз сыйға тартуға, немесе үйге декордың бір элементі ретінде қойып қоюға болады, е? Әрине, қолдануға да болады. Жақсы. Біз келесі мейманымызды жалын таныстырып өтеміз. Менің қонағым Әнел Әлібай. Және де мынау бір керемет дүниелерді дәл қазір студиямызда жасап көрсетеді, құрметті көрермен. Сондықтан да қыз келіншектер, сіздерге бұл тақырып қызық болу керек. Сондықтан да экраннан алыстамаңыздар. Әнел ханым, қош келдіңіз. Армысыздар. Мерекеңіз құтты болсын. Рахмет, сіздерге де. Сондай жарасымды киініп алған екенсіз. Осы мерекенің шырайын келтіретін осындай керемет киімдер бізде күнделікті қолданыста болса екен деген тілегіміз бар. Оған керемет болар. Сіздер үлес қосасыздар. Әнел ханым, сіз тікелей үлес қосаласыз. Өйткені сіздің қолыңыздан керемет осындай балаларға арналған міне шәркейлер, одан кейін бас киімдер ұлттық нақыштағы, және де күртешелерді тігесіз, иә? Басасыз. Басасыз деп айтқан дұрыс шығар. Қанша уақыт болды сіздің бұл дүниемен айналысып жүргеніңізге? Киіз басумен негізі соңғы бір 5-6 жылдай болды. Оған дейін де сурет салатынмын, Алматыда оқығанмын, одан кейін Қазақ ұлттық өнер университетін түлегімін. Дәл осы Қазақ өнер университетінің қабырғасында жүрген кезде осы қазақтың қолданбалы өнеріне деген ерекше бір махаббатым ашылып киіз баса бастадым. Бұл сіз үшін кәсіп пе, әлде жай ғана хобби ме? Бұл менің кәсібім, сүйікті жұмысым. Иә, расында да өте әдемі. Менің балам, мысалы, дәл осындай шәркейді киіп жүргенін қалар едім. Аяққа жұмсақ, жылы. Денсаулыққа пайдасын айтып өтсек, киіздің адам денсаулығына пайдасы зор деп жатады. Иә, киіз енді ол біздің ата-бабамыздан бері тек қана аяққа төсеніші ғана емес, киген киімі, киіз үйінің жапқан жабатын жабдығы, одан кейін астына төсейтін төсеніші, текеметі бар, сырмағы бар, барлық жаңа киіз бүкіл халқымыздың тұрмысында ерекше бір орын алған. Дұрыс айтасыз. Денсаулыққа деген пайдасы өте зор деп ойлаймын, себебі жүн өте жұмсақ, өте жылы және де ауаны жақсы өткізеді. Ыстықта терлетпейді, суықта тоңдырмайды. Тұтынушылар көп пе қазір? Қызығушылар? Қазір енді қызығушылық өсіп жатыр деп айта аламын. Бұрын мысалы көбісі біле бермесе, қазір маған таза жүннен болса, ақ киізден болса деп сұраныс көбейіп жатыр. Тапсырыс береді, иә? Иә, тапсырыс көп береді. Бізде бұндай дүниелерді көбінесе Монғолиядан, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан алып келіп жатады. Ішкі нарықта жаңағы шетелдің тауарларын ығыстыруға қаншалықты қауқарлымыз? Енді киіз басудан қазір Қазақстанда шеберлер де көбейіп жатыр. Одан кейін ығыстыруға меніңше біраз күшті деп айта аламын. Бәрекелді. Тағы бір сұрайтын дүние, мынандай шәркейді тоқуға немесе жакеттерді жасауға қанша уақытыңыз кетеді? Енді мынандай кішкентай балаларға арналған тапшкелерге бір 2 сағаттай уақыт кетеді. 2 сағатта осында керемет дүниені жасауға болады. Енді сіз қазір не жасап жатырсыз? Мен қазір кішкентай балаға кәжекке бастап жатырмын.
Бағдарлама соңына дейін бітіруге болады. Бітіруге болады. Бәрекелді. Ендеше сізге сәттілік тілейміз. Шеберлер ауылынан ары қарай баян сұхбатты жалғастырса. Иә, мен Азамат мырзадан сұрағым келіп отыр. Азамат мырза, жалпы осы бір қыш құмыраны жасауға қанша уақыт жұмсайсыз? Оның әртүрлі болады. Бір 2-3 минуттан бастап 2 сағатқа дейін созылуы мүмкін. Биіктігіне, көлеміне, өлшеміне қарай. Иә. Онда күрделі ма, кішкентай зат болса, онда тез жасауға болады. Ал сазды қайдан аласыз? Негізі өзіміздікі, қазақ сазы. Иә, Астанада бар негізі. Астанада бар. Оны сатып аласыз ба, жоқ әлде арнайы бір алатын жеріңіз бар ма? Аламыз, оны Павлодарда бар. Арнайы завод. Завод бар, иә? Иә. Өте жақсы. Жылына қанша өнім жасайсыз шамамен? Оны санап көрмедім негізін шынды айтсам. Тапсырыстар бар ма? Жалпы қышқа деген қызығушылық қазіргі күні қаншалықты дамыған? Қызығушылық бар. Әлде дайын өнімдерді сатып ала сала ма? Дүкеннен. Негізінде біздің ең басты осы бағытымыз ол сондай әлеуметтік шараларды өткізу. Өйткені мен ДОС деген қоғамдық қорының жұмыскерімін. Керамист болып жұмыс жасаймыз. Екі бағытта. Бірінші ол сол мүгедектер, шектеулі азаматтарға арналған жұмыстар. Мүмкіндігі шектеулі жандар осындай іспен айналысады. Айналысады, біз соларды үйретеміз. Сіз ұстазсыз бір жағынан? Бір жағынан, иә, ұстаз да, өзім де үйреніп жүрмін содан. Сол көбінесе сондай шараларға, немесе ана балаларға арналған арнайы центрлар жұмыс жасаймыз, реабилитационный центр дегендер. Солар ана развитие мелкомоторики дегендер, саусақта пайдасы көп та. Балаларды да, яғни оқытасыздар, иә? Иә, оқытамыз. Оған қалай баруға болады? Бізді тамашалап отырған көрермендердің ішінде балаларын апарғысы келетін жандар болса, оның арнайы мекен жайы немесе интернетте ғаламторда мекен жайы бар ма? Иә, табуға болады. ДОС деген қоғамдық қоры біздікі. ДОС қоғамдық қорына құрметті көрермен өздеріңіз естіп отырсыздар. Мамандардың көмегіне жүгінсеңіздер болады. Осындай ата кәсіпті үйреніп алуға үлкен мүмкіндік бар. Ал енді біз бағдарламамызды әрі қарай осы атап кәсіпке байланысты бейне үзікпен жалғастырғымыз келеді. Шығыстың атақты ойшылы Әбу Насыр әл-Фараби ұлт құндылығын ұлықтайтын ұрпақ текті елден шығады демей ме? Ендеше тектілігімізді танытып, ата кәсібін нәсібіне айналдырып жүрген тағы бір замандасымыз жайында бейне үзік әзірленген екен. Ендеше сөз тізгінін келесі бейне үзікке берейік. Ел басқарған адамдар, батырлар ұсталарға келіп жаңа бата сұрайды. Өткен неге? Өткен ол отпен, от күннің ұлы сипаты, символы. Сен көрік, төс, ол қасиетті. Сен қасиетті жерге келіп, батал, жорыққаттанады, немесе ел басқарған қол жерден. Жаңа менің қолым емес, Тәңірімнің қолы деп сыйыну арқылы өздерінің ары қарай істерін бастайтын болған. Махмұт Құлментегі темірден түйін түйген, байырғы қару-жарақ жасаудың хас шебері. Әкесінен қалған баспананың алақандай ауласын шеберхана ретінде пайдаланып отыр. Ұстахана мұнтаздай таза. Атадан балаға мирас болып қалған бұл өнерге, яғни от көсіп, көрік қыздыруға көп адам шыдай бермейді дейді шебер. Қазақ өнерінің ішінде ең кенже қалған осы ұсталық темірішілік. Өйткені оларға бұл жұмыс өзі ауыр. Бүгінгі тек қана ой еңбегімен күшті де қажет етеді, дене еңбегімен. Сол осымен айланысқанда ғана біз қазақтың соншама тереңде түсінікті ескі көне халық екенін, сөнген әрқайсысының атау қойған, әр темірдің өзінің заттай жаңағы атаулары бар екенін, оның жасық, қатты екенін, оның қалай қосқанда да асыл болатынын бәрін халық өзі ғасырлардан бері алып жеткізген екен. Барлық материалдармен еркін жұмыс істей білгенімен, Махмұт Құлментегінің ұсталық, темірішілік өнерімізді тірілтуші ретінде еңбегі орасан. Шебер мұражайлардағы тозған бұйымдарды қалпына келтіріп, бұрынғы қару-жарақтардың ғылыми үлгілерін жасайтын шәкірттер тәрбиелеуді, арнайы мектеп ашуды армандайды. Міндетті түрде мемлекеттік тарапынан ба, бизнес тарапынан да көмек керек. Өйткені тұрмыс өте ауыр, сөнген бала шағаны қосып алу керек. Оның екеуінің бәрін ұстап тұру үшін үлкен күшке жасымыздың өзі 60-қа келді. Біз өз күшімізбен, өз немізбен әр нәрсесін бәрін сатып алып сөйтіп жасап осы уақытқа жеткіздік. Ел арасында қару жасаумен көп танылған шебердің туындыларына тапсырыс музейлер мен жеке адамдардан көп түседі екен. Бұл ата-бабаларымыз қолданған сауыт сайман қару жарақты қалпына келтірудің тарих үшін де, өнер үшін де маңызды екенін көрсетеді.
Жалпы Наурыз береке бірліктің, теңдіктің, жақсы тілеудің, қайта тілеудің мерекесі. Сондықтан бүгін тілеңіздер жақсы ырымдар жасап, жақсылық жасаудың жаршысы болыңыздар. Жаңа жыл ырысты болсын. Арнай сіздер үшін әсем ән. Шашатын бүкіл тойдың бастауын ақсақалдар бастауын.
Құрметті көрермендер, тікелей эфирде Таңшолпан. Біздің қонақжай төрімізге жайғасқан мейманымызбен таныстырып өтейін. Таныстырудың қажеті жоқ деп ойлаймын, себебі сіз ол кісіні білесіз. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Бақытбек Смағұл ағамыз. Қош келдіңіз, аға, қайырлы таң. Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз өзіңізді. Рахмет, өздеріңізді де құттықтаймын. Көңіл күйіңіз қалай, мерекелік? Шүкір Аллаға, енді мерекелік көңіл күй ғой, қалай болғанда. Тамаша, енді Наурызбен қатар айтулы өзгерістер болып жатыр мемлекетте. Енді 19 наурыз күні сағат 19:00-де елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өз өкілеттілігін тоқтататын туралы мәлімдеме жасады. Дәл осы сәтте сіз қай жерде болдыңыз және бұл жайтты қалай қабылдадыңыз, қандай сезімде болдыңыз? Біріншіден мынау тәуелсіздіктің арқасында басымызға бақ қонып, дастарханымызда ақ толып, мынау ұлтымыздың ұлық тұтқан, ұмыт болып кеткен көптеген құндылықтарының барлығы да қайтарылғанын белгілі. Қандай құндылық болсын, оны елбасымен табыстыратын тағы да белгілі. Мынау бауырды қауыштырған, аразды табыстырған әз наурыз бірлік пен татулықтың мерекесі ғой. Сондықтан да біздің бабаларымыз бұрыннан сол ынтымақ пен бірлікті, тірліктің темір қазығы, елдіктің өлшемі, тұрақтылықтың тұтқасы деп білген. Бұл мереке қайтқан құстың қанатымен келген, тәуелсіздіктің санасымен келген, барша жұрттың жарасымын берген ұлық мереке. Сондықтан да отауымыз бөлек болғанмен отаны бір, барша қазақстандықтар үшін бұл мереке ортақ үлкен. Бізге өте сонау осыдан 100 жыл бұрын Міржақып Дулаттар бұның құндылығын жазып кеткен. Сөйтіп осы үлкен асқақ абыройменен біз тәуелсіздік алғалы үрдіске айналып бара жатыр. Осының өзін біздің өзіміздің жаңа жылымыз. Сондықтан да отандық үлкен мереке құтты болсын деген келеді. Барша қазақстандықтардың шаңырағы шаттықта болсын, береке бірлігі болсын, татулығы болсын, қазақ елінің осы алға қойған мақсат мұратының барлығы орындалсын деген келеді. Әрине, жаңағы өзің айтып отырған елбасы туралы бұл шынында да бір тарихта қалатын айрықша бір оқиға. Бұл күндері енді дәуірлердің бір ауысуына куә болып отырмыз. Ондай енді қадамға бару ол тек қана қара басының емес, бүкіл қаймана халықтың қамын ойлаған ғана, көсемнің ғана қолынан келеді деп ойлаймын. Сонда да болса енді бүгінгі таңдағы үлкен бір беделге ие, тек қана өз жерімізде емес, әлемдік таңдағы үлкен мемлекетті болашақ жас үкімет басындағы мамандарға аманат етіп отыр. Ол да бір енді елбасы әрмен қарай өзіміздің елімізбен бірге болады десек те, көптеген жауапкершілік жүктейтін кезеңдеміз. Әрине, осы бүкіл өмірін, ғұмырын осы тәуелсіздікке арнаған, қазақ еліне арнаған халқымыздың ұлы даланың асыл перзенті қандай бір шешім болмасын өз тәуекеліне бекем еліміздің есендік үшін деп ойлаймын. Сондықтан да көптеген еселенген еңбегі есте жүрер деп, тәуекел деп бел болған өзге де буынның келгенін біз жасырмауымыз керек. Бүгін ба, ертең ба, ертелі кеш болатын дүниеге өзі бағамдап келді деп ойлаймын. Бірақ өзінің кешегі үндеуінде де еліміздің, халқымыздың қамы үшін менің мүддем болып қала береді деп елден саясаттан тысқары емес деген айтып кеткені белгілі. Сондықтан да біз мынау қалай болғанда да азаттық аңсаған халықтың аманатын қаншама жылдар бойы бір қиындықсыз, қандай ауыр қиындық болса да соны халқымен бірге көрген елбасының еңбегі уақыт өткен сайын дараланып шыңдала береді деп ойлаймын. Мынау бақ береке баққа толы еліші, құт береке баққа толса еліші, елбасымен тәуелсіздік жемісі, тарихыма алтын менен жазылған қазағымның қолы жеткен жеңісі, болашаққа жетелеген жарық күн дәлел деді алыптығын, алыптың суыған жоқ,
суымайды ешқашан елбасыға махаббаты халықтың деп. Мынау «Алтын ғасыр» кітабы елбасы туралы жазылған. Бұл тек қана бүгінгі және келешек ұрпақтың толағай табыстар көзі емес мақтан тұтатын. Бұл ұлы дала мұраттарының рухтану дәуірі десек болады. Елбасы атымен ұштасқан осы «Алтын ғасырды» өздеріңе табыстағын келіп отыр. Шынында да қиын қыстау шақтарда тәуекелге бел буып, сонау қиындықтармен бүгінгі таңға жасаған сан түрлі еңбегінің бүкіл қолдан келген қамтылған жеті қыры айтылған. Осыны табыстағым келіп отыр саған. Рахмет аға, көп-көп. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Рахмет аға. Таңшолпан бағдарламасының мұражайының төрінен орын алатын кітап. Керемет өлең жолдарын оқу өттіңіз елбасымыз туралы. Өнегелі сөз айттыңыз. Енді осы турасында сұхбатымды жалғастырғым келіп отыр. Сұхбатымызда парламент палаталарының бірлескен отырысында Астананың атын өзгерту шешімі қабылданды. Енді тарихи шешімді қабылдауға өзіңіз де атсалыстыңыз. Енді еліміздің астанасы Нұр-Сұлтан қаласы. Осы турасында өз ойыңызды айтып өтсеңіз. Мынау кезінде сағымданған сардала сарыарқаға маңдайының бір терін үгітпестен, бір тамшы көзінің жасын ағызбастан, бір тамшы қанын тамызбастан сұқ көздерін, соғанақ көздерін соғып отырғандар жоқ емес. Болмаса жер жаннаты Жетісуға сыймай бара жатқан жоқпыз, қимай бара жатырмыз деп халықтың үш абызын кешегі Әбішті, Ақселеуді, Мырзатайды алып осы жаққа үлкен тұғырлы қала тұрғызып отыр. Қандай ел еді, қандай жер еді, мынау ата бабамыздан келе жатқан, аңсаған Кенесарыдан келе жатқан, Абылайдан келе жатқан, оның ар жағы бер жағы болсын, өте қиындықпен келген Астана. Сондықтан да өз ерін ұлықтап атса, оның ешқандай сөкеттігі жоқ деп ойлаймын. Бір қазақтың баласында еңбегі сіңген болса, ол Нұрсұлтанның аты ұмытылмасын деген сөз емес, ұмытпасын ұрпақ деген сөз емес. Керісінше, өз ерімен рухтансын жастар болашақ деген сөз деп өз басым жеке ойлаймын. Сондықтан да қалай болғанда да еңбек еш кетпейді, халықтың жүрегінде сақталады деп ойлаймын. Біз әрқашанда осы ынтымақты, бірлікті ту еткен болатын болсақ, соның тұғырлы көшінде елбасының аты мәңгілік елмен бірге жасай беру керек, жасайды деп ойлаймын. Мынау енді ұлыстың ұлы күні қысқаша бір өлеңмен халыққа жолдап жіберейін. Әрине, әрине. Көктемнің күні күлімдеп, шуақты нұры дірілдеп, ырыспақ құт боп, балуыз, наурыз келді дүрілдеп. Тізбектеп тырна тыраулап, қырларым әнмен бір аунап, қаздарым келіп қалықтап, ақындар жатыр жырарнап. Желікті наурыз жібегім, жібегім жасыл жыл едің, бусантып таудың тамырын, жібіткен жердің жүрегін, жыл басы наурыз ұлығын, ұлығын мөлдір тұнығын, шаттықпен сыйлар шырынын, ұядай жылы ұлығын. Кел наурыз, көптен күткенім, құтпедің күткен құттелің, көлдеткен жанын адамның, төлдеткен малын мықтедің. Қандырған иін әлемнің, ақ болып кірген сүт бедің, қадамың оң боп ортаға, кел наурыз түрлі шық бері. Ақ сөзін сөйлеп аталы, батагөй берер батаны, халыққа қалқан ерлердің ортаймасын қатары, өмірдің жастар жалғасы, білімі болсын сапалы, көк байрақ туым көктегі әлемге шықсын атағы. Тозбасын тоны елімнің, бұзылмай бақтың шапаны, құт болып қонған қонысына оң болсын наурыз сапар. Ой, тамаша, рахмет, рахмет көп-көп. Мынау әр отбасының түтіннің дүзу шыққанын тілейтін барша осы бір азаматтардың, өмір көрген азаматтардың Ауған соғысында болған мен не айтып отырмын. Сондықтан да бүгінгі еңбектің майданы одан да ауыр, ынтымағымыз, бірлігіміз жарасып отырып, осы бір күндерді арман қарай болашақ үшін, ұрпақ үшін бабалар аманатын арқалап, сол жүкті көтере білетін, еліне еңбегін сіңіре білетін азаматтарымыз көбейсе екен дейміз. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын әрқашанда. Осы мереке бірлікте қазақ елінің болашағына жол ашатын азаматтарымыздың қатары сиремесін.
құтты болсын осы мереке. Рахмет аға, көпке болсындай. Жаңа айтқан сөздеріңіз біздің жастарымызға өнеге болады деген сенімдеміз. Себебі елбасы өзің үндеуінде де кеше тәуелсіздігімізді көзіміздің қарашығындай сақтау керек деп айтып өтті. Сондықтан да біз жастар, біз өскелең ұрпақ елбасымыздың бізге артқан үмітін ақтап шығамыз, алып шығамыз деген ойдамыз. Қазір әртүрлі пікірлер бар, ол болуға да тиісті. Қазір ашық қой барлығы, бірақ біз көзімізді ашып қарайтын болсақ, біз өзіміз бірге жасаған еңбекті ешқашанда еш етпеуге тиістіміз. Біз өзімізді өзіміз бағалағанымызда ғана бар, бізді өзгелер табаламайды. Сондықтан да елдің ертеңіне елің деген азаматтар аз емес. Мынау бұтағы жоқ қонатын шалдыққанда талып кеп, үміті жоқ алдында шақыратын жарық боп, тауға соғып маңдайын, тасқа тіліп табанын отан деген бір сөзге зар болып жүрген халық көп. Сондықтан да ата-бабаң саған аманатты тек қана бір адамның ғана емес, баршамыз көтеруге жұмылуға тиістіміз. Сондықтан да барды бағалайық. Рахмет аға, көп-көп осылай осындай өнегелі сөздермен сөз айтып бізге кешегі мемлекеттегі соңғы өзгерістерге байланысты өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңіз үшін және де біздің барша көрермендерімізге арнап наурызға байланысты өзіңіздің өлең шумақтарыңызды арнап бергеніңіз үшін шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта болған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Бақытбек Смағұл ағамыз. Аға, тағы да рахмет. Рахмет, өздеріңе де рахмет. Құрметті көрермендер, ал біз ары қарай жалғастырамыз. Биыл Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Әмина Өмірзақованың туғанына 100 жыл. Көрерменнің көз қуанышы болған атақты әртісті халқымыз сағынышпен еске алып жатыр. Мерейтой құрметіне жер-жерлерде түрлі игі шаралар ұйымдастырылуда. Алматы қаласында өткен Алтын Сақа фестивалі осының бір айғағы. Ғабит Мүсірепов атындағы академиялық балалар мен жасөспірімдер театры біраз уақыттан бері жаңа қойылымдардың Алтын Сақа фестивалін өткізіп келеді. Биылғы шара ЮНЕСКО көлемінде аталып жатқан Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері актриса Әмина Өмірзақованың 100 жылдығына арналды. Фестиваль шымылдығын құпия және ғабит спектакльдер ашты. Драматург Рахымжан Отарбаев көзі тіріде ғабит драмасының қаламгердің атындағы театрдың репертуарында болуын қалап, режиссер Мұрат Ахмановқа ұсынған екен. Өткен маусымда дайындығы басталған спектакльдің таяуда тұсаукесері өткен. Бұның ішінде ғабеңнің музасы бар. Сол арқылы ғабеңнің үш бірдей дүниесін енгіздім бұнда. Қоз көрпеш Баян Сұлудан, Қыз Жібектен, Ақан сері Ақтоқтыдан енгізіп, ол кісінің мына біздің театрымыздың паспорты болып қалатындай дүние болса екен, бір үлкен дүние болса екен. Келген адам ғабең туралы біраз мағлұмат алып қайту керек. Қазақ зиялыларын қынадай қырған кеңестік саясаттың құрбаны болғандардың қатарында Темірбек Жүргенов, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ілияс Жансүгіров сынды ұлттың бетке ұстар тұлғалары бар. Ғабит Мүсірепов жазықсыз жала жабылып, нақақтан ұсталып кеткен ағаларына араша түскісі келеді. Бірақ қалай, кімге барып көмек сұрамақ? Шығарма қазақ әдебиетінде қайталанбас туындыларымен із қалдырған Ғабит Мүсіреповтің қайраткерлік өмірі жайлы. Театрда 30 жылға таяу қызмет етіп келе жатқан актер Рахман Омаров бұл рөлдің салмағының ауыр екендігін айтты. Көптеген образдар сомдап, бірақ осы ғабағаңды ұсынған кезде әдейіне басында бас тартам ба деп ойландым, бірақ енді оны өйтуге біздің құқымыз жоқ. Өмірде бар адамды ойнау кез келген актер үшін өте қиындық туғызатыны анық. Енді біздің театрымызда өзі ғабаң атында болғаннан кейін бұл үлкен жүк, мен үшін үлкен салмақ. Фестиваль барысында өткен және осы маусымда сахналанған балаларға арналған туындылар, сондай ақ бірнеше жаңа қойылым көпшілік назарына ұсынылады. Бір аптаға жалғасатын мәдени шара көрерменге жағымды әсер мен зор қуаныш сыйлайтыны анық. Ұлттық арнаны тамашалап отырған барша ардақты көрермен, мереке құтты болсын. Ақ түйенің қарны жарылып, ақ май дастарханда қойылып жатқан кезде баршаңызды мерекелік көңіл күйін көтеру үшін біз Таңшолпан ұжымы сіздер үшін қызмет етеміз. Сондықтан да ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Иә, құрметті көрермен, бүгін еліміздің әр түпкірінде мерекелік шаралары өтіп жатыр және біздің елордамызда әрине тойдың басталып кеткені қашан. Қазақ елі монументінің жанындағы дүбірлі тойға дайындық барысымен әріптесіміз Назерке Бұрхан танысып қайтпақ болған. Қазір тілшімен тікелей байланысқа шығатын мүмкіндік бар. Қай жерде жүр екен? Елорданың
әр жерінде көрермен дәнді біз қазақ елі мамырындағы мерекелік шараға келіп қалдық. Жарты сағаттан соң осы жерде Наурыз мерекесі тойланатын болады. Міне, палау сатып алып жатқан тұтынушыларды қала тұрғындарын көріп тұрмыз. Аға, палау қаншадан болып жатыр? Бұл тегін. Тамаша, тегін палау, тегін ас ауқат ұсынылып жатыр екен. Міне, келіп дәл қазір дәм татсаңыздар болады. Сонда осы шаралардың, қаладағы барлық шаралардың ұйымдастыру жұмысында басты рөл ойнайтын Нарима ханым жанымызда тұр. Нарима ханым, мереке күндері қала тұрғындарын қандай қызықтар күтеді? Ең біріншіден баршаңызды келе жатқан келген мерам құтты болсын деп айтқым келеді. Рахмет. Сонымен қатар бүгінгі таңда, бүгін ертең Астанамыз кеңінен осы мерекені тойлайды. Үлкен көптеген алаңдар дайындалып жатыр, дайында қазіргі таңда. Ал ең ірі алаңдарға келсек, ол әрине біздің экспо маңындағы үлкен мәдениет алаңы, және де қаладағы әкімдік алдындағы үлкен мәдениет алаңы, және де осы қазіргі таңда келіп отырған Қазақ елі монументінің алаңы, Жетісу саябағында. Осы үлкен алаңдарда көптеген шаралар қарастырылған, солардың арасында концерттік бағдарламалар. Бұл концертте біздің қазақстандық танымал әртістер өзінің үлесін қосады. Солардың арасында Дос деген әртісіміз бар, Шахризат, Нұрболат Абдуллин, тағы басқалары. Қай алаңда бұл кісілер? Бұл кісілер барлық алаңдарды айналып шығады деп айталамын. Және де концерттік бағдарламадан тыс біздің спорттық бағдарламамыз да дайын. Оның арасында әрине келген қонақтарымыз өзінің күшін сынайды. Мүмкіндік бар, ол қазақ күресі, гір тарту, асық ату, және де армрестлингтен сайыстар өткізіледі. Сонымен қатар өзіңіз көріп отырғандай киіз үйлер де тігілген. Негізі Астана қаласында 50-ден астам киіз үй тігіледі, және де 10-нан астам алтыбақандар қойылады. Өте жақсы. Және айта кетейік, қазір сағат 10-да басталатын экспо аумағындағы Наурыз мерекелік шарада тазылар сайысы өтеді екен. Мен үшін өте қызық, сіздер де барып тамашалаңыздар. Сондай-ақ балаларға арналған бағдарлама іздесеңіздер Нұралем сферасында 21 және 24 наурыз аралығында балаларға арналған керемет шаралар өтеді. Мерекелік түрлі роботтар, қуыршақтар, аниматорлар, динозавр шоу дәл осы жерде. Сондай-ақ билеттерді сіздер сфера аумағындағы кассадан ала аласыздар. Ал Алматы төңірегінде жарты сағаттан соң 2000 адам қатысатын салтанатты шеру өтеді. Абай, Абылайхан, Қабанбай батыр көшелерінен өтіп, Абай атындағы мемлекеттік опера және балет театрына дейін жетеді екен. 22-23 наурыз күндері Астана алаңында түрлі мерекелік концерттер өтетін болады. Барлығын жіберіп алмаңыздар. Ұлыс оң болсын, әріптестер. Сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет, Назерке. Назерке, қала көшелеріндегі мерекелік атмосфераны бізге бер алды деп ойлаймыз. Және де алдағы болатын шараларға да қысқаша тоқталып кетті. Бұл сіздер үшін пайдалы болды деген ойдамыз. Құрметті көрермен, отбасымен қыдыруға болатын керемет мерекені барлығымыз бірге тойлатайық. Иә, расында да Назерке айтып өткендей, біздің елордамызда көп деген шаралар жоспарланды. Ендеше үйде отырмайық, дастарханнан тұрып міндетті түрде қаланы аралайық, достарымызбен, жақындарымызбен қуанышты бөлісейік. Иә, бастысы наурыз көжені дайындап кеттіңіздер, келіп қалған қонақ болса бірден құйып бересіздер. Иә, бағдарламамызды ары қарай ақпаратпен жалғайық. Нұрсұлтан Назарбаевтың президенттік өкілеттігін тоқтатқаны туралы әлемдік бұқаралық ақпарат құралдарында да жан-жақты жазып жатыр. Әлемдік сарапшылар саяси өзгеріске өз пікірлерін білдірді. Қазақстан Республикасы күтпеген мәлімдеме жасады. Қазақстан Республикасының елбасы күтпеген мәлімдеме жасады. Нұрсұлтан Назарбаев президенттік өкілеттігін тоқтатты. Бұл қазақстандықтар үшін күтпеген жаңалық болды. Мемлекеттің тұңғыш президенті ел басқарған жылдары тәуелсіз Қазақстан әлемдік аренада танылды. Ішкі және сыртқы саяси ахуалы нығайды. Бұл үрдіс жалғасын табуы тиіс деп жазады The New York Times газеті.
сондай ақ аталмыш газет Қазақстан барлық бұрынғы кеңестік республикалардың ішіндегі ең ірі елдердің бірі. Назарбаев елдің мұнай өндіру саласын дамытуға күш салды. Ол үшін шетелдік энергетикалық компаниялардан орасан зор инвестициялар тартты. Нұрсұлтан Назарбаев елді басқарған 30 жыл уақытта ішкі саясатпен қатар сыртқы саясатты да сауатты жүргізді. Оның бір дәлелі Қазақстан ақшпен достық байланысты сақтай отырып, өзінің екі алып көршісі Ресей мен Қытай елдерімен оң қарым-қатынас орната білді. Бұл үрдіс әрі қарай жалғасуы тиіс деп Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан тарихындағы жемісті жетістігін осылай атап өтті. Ал BBC соңғы бірнеше жылдар бойы Назарбаевтың биліктен кететіндігі туралы көп айтылғандығын жазады. Алайда оның конституциялық кеңестен президенттің биліктен кетудегі процесі туралы сұрағаны мәселені жаңа деңгейге көтерді, ал оның кетуі көпті таңғалдырып кетті деп атап өтті. Британдық The Guardian басылымы Назарбаевтың кетуі ТМД-ның басқа да мемлекет басшыларына үлгі бола алатындығын атап өтті. Ал журналистер Владимир Путиннің де дәл осындай қадамға баруы мүмкін екенін болжайды. Бұл әлемдік басылымдарда жазылған пікірлер, ал қазір бізде шағын аңдатпа, құрметті көрермен, кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз, алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай қонақжай төрімізден жалғастырамыз. Бізге меймандарымыз келіп жайғасты, таныстырып өтейік. Күйші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері ұстаз Жанғали Жүзбай және шәкірттерінде таныстырып өтейік. Әлібек Қайырбек, Нұрболат Сақы, Мағұрлан Әлкен және Әлихан Зейнелев. Жігіттер, қош келдіңіздер. Аға, мереке құтты болсын. Рахмет, өздеріңізге де құтты қайырлы болсын. Бүгінгі мереке ұлыстың ұлы күні өте керемет күн. Жалпы, аға, өзіңіз қалай атап өтесіз? Негізі өнер адам ретінде сахнада жүретін шығарсыз бұл күндері көбінесе. Біріншіден осы өздеріңізге рахмет айтайын деп отырмын. Астана қаласындағы өнер университеті, Қазақ ұлттық өнер университеті бұл қазіргі кезде әлемнің қиырына аты шыққан үлкен оқу орны болып қалды. Осы мына домбырасында отырған біздің университеттің өнерлі күйші, жас күйшілері күні кеше ғана Европаны аралап Париж қаласында үлкен осы қазақтың ұлы өнерін паш етіп келген жігіттер болып танылады. Бәрекелді. Сондықтан шақырғандарыңызға рахмет біріншіден. Екіншіден енді өнерпаздың мына наурыз өзі асыға сағына күтетін бір үлкен мейрамы. Себебі халықтың рахметіне бөлену, халықтың алдында шаршы топтың алдында күй тарту, ән айту, бұл өзі қазақтың өте бір жақсы бір салты болып саналады. Жанғали мырза, енді күй бұл ата бабадан қалған асыл мұрамыз, саф өнеріміз. Өнерді болашаққа жеткізу әр кезеңдегі өнерпаздың жазылмаған міндеті деп айтуға болады. Енді бұл қызметті қазіргі буын қалай атқарып келе жатыр, аға? Енді өнерпаз деген ұғым, өнерлі деген ұғым, енді жалпы өнер бойына өнер қонған әрбір қазаққа бұл өнерді алып жүрудің өзі өте қиын нәрсе. Күй қонған деп айтып жатады. Жалпы тек қана бұл күйге байланысты емес, кез келген мына өнердің түрі. Керек болатын болса қол өнер. Керек болатын болса жаңағы мына осы домбыра аспабын жасайтын шеберлердің өзі, тігіншінің өзі, бұның бәрі өнер. Оның ішіндегі ең биігі осы музыка өнері ғой, Мұхтар Әуезовті айтып кеткен күй өнері ғой, ең биік өнер деген. Бұл өнерді алып жүру деген бұл қасиетті бір үлкен борыш. Атадан балаға үзіліп келе жатқан, бір буыннан бір буынға аманат болып келе жатқан өнер осы күй өнері. Күй өнері ешқашан жойылмайды, өздеріңіз білесіздер. Мына наурыздың алдында бір осы дастарханның үстінде бір әңгіме айтайын деп отырмын, осы ақыр күй туралы әңгіме болғаннан кейін. Мына Ақселеу Сейдімбек көкеміздің Қазақтың күй тарихы деген үлкен бір еңбегінде осы күй туралы айтады және осы жаңа жыл туралы айтады. Сонда ерте кезде ғұндар заманында ғұндардың патшасы сол елдің 9 күйшісін шақырып алып, жаңа күнді қарсы алып, күй тартып қарсы алушы еді деген әңгіме бар. Сондықтан бұл күйдің наурыздың тақырыбы, күйдің тақырыбы деген бұлар бір-бірінен бөлінбейтін сондай бір қасиетті ұғымдар қазақ үшін.
Бәрекелді. Аға, ұстаздық ету өзгенің бақытын аялау, өзінің уақытын аямау деп жатады. Шәкірттеріңізді көріп отырмыз. Жалпы шәкірттеріңіз көп пе, мақтан аласыз ба? Және жалпы шәкірттеріңіздің шертпек үйге деген қызығушылығы қандай? Енді қазіргі кезде шертпек үй, төкпек үй деп бөлетіндей заман да емес. Қазіргі кезде күй деген өзі ұлттың өзі маңдайына біткен үлкен бір несібе болып отыр. Енді жаңағы өзінің аймақтық мәселелеріне байланысты айтылған сипат сөз ғой ол шертпе деген. Шәкірттеріміз өте мықты. Басқаны айтпай ақ қояйын. Осы күні кеше осы ұлттық арнада өткен мен қазақпын деген жобасындағы баспай қалған Ардақ Елеусіз деген оқушы сол біздің шәкірттеріміз, біздің оқу орнының түлегі болып саналады. Сол сияқты осы өнер саласында жұмыс істеп жүрген қазіргі Астана филармониясында, Астанадағы басқа да оқу орындарындағы мектептердегі көзге көрініп жүрген жақсы мамандардың бәрі осы біздің өнер университетінің түлектері. Жігіттерге де сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы жігіттер, ұстаздың алдын көрген деп айтып жататын сөз бар аға, білесіз ғой. Жалпы ұстаздарыңның ең жаңағы сендердің алдыларыңа қоятын бірінші талабы қандай? Әлібек бастайды. Әлібек бастайды ғой. Иә. Талабым ба? Енді мынау микрофонға. Сөзін майын танытыру ғой, ең біріншісі. Енді қазақ күйін шетелдерге таныту. Шетелге барғанда да бізді ағайлар көп-көп дайындайды. Майын тағызып. Сол. Жанғали мырза, жалпы күйшілерді көп сынап жатасыз. Сұхбаттарыңыздан оқып қалдым. Жалпы негізін түсінбей жаңағы орындап жататын күйшілер көп деп жатасыз. Жаңағы техника дейді де, балалайканың техникасына салып кететін домбырашыларымыз көбейді дейсіз. Жалпы шәкірттеріңізді осы дүниеден қалай сақтайсыз? Енді ол сынау деген бір-бірлік әңгіме. Адам сынағанда да жек көріп сынамайды ғой, жақсы көріп сынайды. Болса екен дейміз. Сосын айту міндетіміз де ғой. Егер айтпай кетсек, мысалы мен сол бір сұхбаттарда бір аздаған сын айтқандарым бар енді. Қатты айтып та жіберген жерлерім бар. Бірақ соны айтпасам да болар еді маған. Ұпайым түгел болып жүре беремін ғой. Бірақ оның біздің міндетіміз ғой айту. Бізге де солай айтылған. Біз де жас болдық. Біз де жас көңілменен күйдің мазмұнына бармай жеңіл тартқан уақыттарымыз өте көп болды. Бізге де сол әңгіме айтылған еді. Күйдің мазмұнына қараңдар, дәстүріне қараңдар, салтына қараңдар деп. Мысалы, күйдің салты деген де болады. Мысалы, қаралы күйді, қайғылы күйді, болмаса қазақтың маңдайына түскен бір ауыр заманның ескерткіші болған бір күйлерді, мысалы, осы дастарханға ет алып келе жатқан кезде орындауға болмайды ғой. Дұрыс айтасыз. Сол сияқты әрбір сондай бір заңдар бар. Кейде біздің мынау қазіргі кездегі өнер саласында, әсіресе мына бұқаралық өнер деген, той өнері деген мәселелерде кейде осылар ескерілмей кетеді. Соны айтып қалатынымыз бар. Расында да айтылу керек дүние. Өйткені бұл күй, ол біздікі, ол ата-бабадан келе жатқан дәстүр болғаннан кейін оның бұзылмай, мызғымай болашақ ұрпаққа жетуі ол үлкен міндет болып саналады деп ойлаймын. Енді ғұнның патшасы құсап 9-1 күйшіні алдырмасақ та осы студиямызда 4 күйшіні шақырып отырмыз. Қазір әз наурызды, осы бір ұлық мерекемізді күй тартыспен қабылдасақ, күтіп алсақ. Ендеше жігіттер, құлақтарын келтіре берсін. Төртеу түгел болса төбедегі келеді деп бастаңдар. Төртеу түгел болса төбедегі келеді. Қазір күй тартыс болады, иә? Күй шашу дейді. Күй шашу. Қазақтың осы наурыз сияқты үлкен мерекелерінде тартылатын күйлерді жинап әкеліп, содан шашу шашайын деп отыр ғой балалар. Ал ендеше мархабат, жігіттер.
Расында да бүкіл әлем көз тігетін дәрежеге жетсе екен деген тілегіміз бар. Осы домбыраны скрипка сияқты немесе гитара сияқты бүкіл әлемнің сахналарында жүретін аспап болса екен деген тілегіміз бар. Аға, өзіңіздің халыққа деген ақжарма тілегіңіз болса, мархабат. Енді халқымызға айтарым, сол ата-бабамыздың бір қасиетті сөзі бар ғой. Ақ мол болсын деген. Ақ мол болсын деген ырыс береке, татулық бәрі мына дастарханның үстінде болатын әңгіме. Сондықтан ақ мол болсын дейміз. Бай қуатты болсын еліміз. Қазақтың даласында салтанат, той, думан үзілмесін. Жаңа жыл, жаңа біздің қазақ мемлекетінің басына жаңа табыстар ап келе берсін. Телегей теңіз, өнер, бақ береке берсін. Артымыздан өріп келе жатқан ұрпақтарымыз аман болсын, қасиетті аналарымыз аман болсын, асқар таудай әкелеріміз аман болсын, ел аман болсын, жер аман болсын, еліміздің төр аман болсын. Бәрекелді, көп-көп рахмет аға. Шығармашылық табыс тілеймін жігіттер, әлемнің сахнасын бағындыра беріңдер. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай шағын аңдатпа деген жалғаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Көп-көп рахмет аға. Құрметті көрермендер, эфирде Таң Шолпан, тікелей эфирде шеберлер бұрышында біздің шеберлеріміз өзінің жұмыстарын аяқтап қалды. Нәтижесін бірге көрейік. Ал, дайындық қалай сізде? Бітті ме, әлде? Жұмыс қалды. Жарты сағаттай, тікелей эфирден кейін онда бөлімдіктерде бітіреміз. Ары қарай тағы да біраз кішкене басып. Одан кейін шайып, кептіріп. Сонда бұны шайып, кептіру керек одан кейін, ма? Иә, жақсылап тұрып шайу керек. Салқын суға. Және де кептіру керек. Жылы суға да болады. Салқын суға да болады. Ең бастысы жаңағы судың температурасын ауыстырмау керек. Түсінікті. Бір көрсетіп жіберсеңіз камераға. Көрермендерімізге. Бұл бізде кішкентай баланың кәжекей. Кәжекей. Әдемі екен. Ең бастысы жылы. Десек те олар. Жылы, иә. Әлде ұстап көрсеңіз болады, су. Ұстап көрейін. Әлде су екен. Құрметтер, әлі дымқыл болып тұр. Құрметті көрермендер, азғана жарты сағат уақыттан кейін кептіріп, тағы да суға бір шайып, содан кейін кептіру керек. Содан кейін біздің кәжекеміз дайын болады. Ал сіздерде қалай отыр ма? Бізде өте жақсы. Менің ойымша Азамат мырза өз ісін өте жақсы орындап біткен сияқты, себебі бізде екі ыдыс дайын, екі бір құмыра және мына ыдыс қалай аталады, Азамат мырза? Бұл да құмыраның бір түрі. Құмыраның бір түрі, иә. Бұл Таңшолпанның мұражайынан өзінің орнын алатын әдемі құмыралар. Ал құрметті көрермен, егер сіздер де осылай жасап үйренгілеріңіз келсе, ата кәсіппен айналысып,
қыш өнімдерін жасауды үйреніп алыңыздар деп айтқым келеді. Азамат мырза, сізге көптен көп рахмет. Алдағы уақытта жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Жалпы шәкірттеріңіз бар ма? Сізді қуып жетіп, сіздің өкшеңізді басып келе жатқан жастар мақтанышпен айта алатын? Әзірше жоқ. Әзірше жоқ, иә. Ондай деңгейге жеткен жоқ па? Иә, бірақ алдағы уақытта менің ойымша міндетті түрде болады деп ойлаймын. Айтқаныңыз. Ендеше келесі жаңа жылда, келесі наурызда шәкірттеріңізді студиямызға ертіп келесіз деген үмітіміз бар? Иә, рахмет. Көп рахмет. Енді біз шеберлер бұрышындағы жұмысты тәмамдайық және сөз тізгінін өзіміздің әріптесіміз Жалынға берсек. Иә, рахмет Баян. Құрметті көрермен, тағы бір ақпаратпен бөлісе кетсем деп тұрмын. Кеше Елордада телевизия саласындағы үздіктерді анықтайтын Тұмар ұлттық телевизиялық бәйгесі өз мәресіне жетті. Осымен үшінші рет ұйымдастырылған бұл шараға мемлекет және қоғам қайраткерлері, Қазақ телевизиясының ардагерлері мен телеарна журналистері мен эстрада жұлдыздары қатысып қызыл кілемнен жүріп өтті. Биыл Тұмар ұлттық байқауы 9 номинация бойынша үздіктерді анықтады. Үздік өңірлік тележоба аталымына Қазақстан Қызылжар телеарнасының Welcome to Қызылжар жобасы жеңімпаз деп танылды. Бұл жоба солтүстік Қазақстан өңірінің тарихи мәдени орындарын таныстырады. Үздік ойын-сауық жобасы номинациясын НТК арнасында көрсетілетін Қара бері реалити шоуы ұтып алды. Үздік телевизиялық сериал аталымында Кейкі мерген, Бессонница, Красный уровень және Қарлығаш ұя салғанда телесериалдары үздік төрттікенді. Осылайша КТК телеарнасының Красный уровень телесериалы марапатталды. Ал үздік тележурналист номинациясына ұлттық арнаның жаңалықтар қызметінің журналисі Ғабит Бөкенбай иеленді. Сонымен бірге ақпарат және коммуникация министрлігі Сирияға кеткен қазақстандықтарды қайтару мақсатында ұйымдастырылған Жусан жобасы үшін Қазақстан телерадио корпорациясына Тұмар ұлттық телевизиясының телевизиялық бәйгесінің арнайы сыйлығын табыстады. Үздік деректі фильм жүлдесі Қазақстан Республикасының президенті телерадио кешені түсірген Ұлы дала Астанасы жобасына берілді. Аталған фильм Астананың 20 жылдық мерейтойына арналған. Тілшіміз Әлібек қатысушылардың байқаудан алған әсерлерімен бөлісіп еді. Ендеше бейнематериалды бірге тамашалайық. Құрметті көрермен, ақпарат аламанында оза шапқан алтын әріптестерімнің жарқын қызметіне халқым баға беретін сәт туды міне. Дәл қазір Тұмар телевизиялық байқауының ашылу салтанаты біздің алтын әріптестеріміздің ойын көңіл күйін сұрап білсек. Көңіл күй өте тамаша. Тұмар телевизиялық байқауын журналист қауымы асқан бір қуанышпен асыға күтеді. Тұмар телевизия саласында жұмыс істейтін мамандар үшін жылына бір рет келетін үлкен мереке. Көңіл күйім өте жақсы. Қызыл кілемнің үстінен өту. Көптен бері көріспеген әріптестерімізді көру үшін өзіміздің жеткен деңгейімізді, келе жатқан межемізді білу үшін келеміз. Күндіз күлкі, түнде ұйқы көрмей жүгіріп жүрген менің әріптестерімнің жылына бір келетін үлкен мейрамы. Асқан бір қуанышпен асыға күтеді, сондықтан осы мереке бәрімізге де құтты болсын деймін. Бұл журналистердің жәрмеңкесі деп айтуға болады. Үздіктер марапатталады деген үміттеміз. Тағы бір журналистиканың жүйріктерін танығымыз келіп келді. Бағы мен бабы қатар келіскен әріптестер бәйгені ала жатар. Біз құттықтаймыз. Қалайсың Әлібек, жақсысың ба? Өзіңізге қалай? Жақсы, жайымен. Керемет, көңіл күй тамаша. Қытайлардың қарғысы бар екен. Өзгерістер заманында өмір сүр деп. Мен бұны қарғыс емес, маңдайымызға біткен бақ деп қабылдар едім. Өйткені біз тарихтың жаңа парағының ашылып жатқанының куәсіміз. Наурыз мерекесі құт берекесімен өзінің әдемі бір жаңалығымен енсін. Мен әрине құттықтаймын. Жүлдеден дәмелі әріптестеріме айтарым. Жеңісті күндеріңіз дәл осы күн болсын. Иә, Тұмар телевизиялық байқауында мені көрсетті. Ал қазір де тағы көрсетейін деп тұр, өйткені Санат екеуміз жасаған бейнезікке назар салыңыздар. Жанбайтын ақша туралы көрейік. Білесің бе, Емірал? Әлемде зерттеуші ретінде айтар болсам, сыры ашылмаған бірнеше құбылыс бар. Солардың бірі қыздар ма? Жоқ, мен саған жаңа айттым ғой, зерттеуші ретінде айтар болсам деп, мен жігіт ретінде деген жоқпын. Ой, кешір. Ой, білгіш болсаң, мынаны айтшы сен. Өзі үй, өзі көлік, өзі саяхат. Ол не? Дөңгелекте ма? Дөңгелекте. Иә. Логика бойынша келет, бірақ ол емес.
дұрысы қарапайым ғана ақша. Бірақ біз бүгін тауар алмасуш құрал ретінде емес, бұл ақшаның басқа қырын танысақ деп тұрмын. Бұл лабораториялық ақша. Бұны мен қазір өртейін, жағам, бұл жанбайды. Кән көрейік шонда. Көреміз ғой. Көреміз, көреміз. Қазір. Мәссаған. Лабораториялық ақша емес пе? Жоқ, міне сенің ақшаң лабораториялық. Мынау сонда шын ақша. Шын ақша, өз ақшаңды өзің шақырып жібердің. Сен де бір зерттеуші дейді ғой. Димарал, сен жаңа көрерменнің көзінше мен зертханадан, лабораториядан алып шыққан ақшам жанбайды деп тұрған кезде жанып кетті. Сен менің, абыройым шаштың. Мен енді өз сөзіме дәлел болу үшін осы бір ақшаны қазір лабораторияда жағып көрсетем. Егер жанбаса, онда мен жеңдім. Жанып кетсе, онда сен мықтысың. Жақсы ма? Жақсы, жақсы. Ол үшін бізге этил спирті, дистилденген су, яғни қайнаған судың буы қайтадан суға айналған кезде осы бір дистилденген суға айналады. Және де калий хлориді керек. Калий хлориді адамның ағзасында да бар, ол жүрек соғысына көмектеседі. Алдымен мына бір құтыға 25 миллилитр этил спиртін құямыз. Міне, 25 миллилитр. Ал мында су құямыз. Міне, бізде 25 миллилитр су, 25 миллилитр спирт. Екеуін араластырамыз. Араластырдық. Енді қазір ақша жанған кезде калий хлориді өте бір әдемі түс береді. Сондықтан да біз бір шөкім калий хлоридін қосамыз. Бұл жерде Нүсірет сияқты істеу керек ол. Біз қостық солай ма? Иә. Құрметті көрермен, қазір сіздерді қызық күтіп тұр, шоу күтіп тұр. Яғни біз қазір ақшамыз жана ма, жанбай ма көрейік. Кеттік. Жаңа біз ақшамыздың неліктен жанбаған, яғни тәжірибемізді түсіндіріп өтсек, бірінші этил спирті жанып кетті, ал оны ақшаны жандырмай ұстап тұрған су болатын. А бұның себебін айтып өтсем болады. Су біздің ақшамызды суландырады, яғни тек қана соның ғана бетін қаптайды, ал этанол болса сыртқы қабатта тұрады. Жанған кезде сол этанол жанады. Көмекшім біле. Және де ол оттың көк түсті болып жануына калий хлориді көмектесті. Құрметті көрермен, бұндай тәжірибелерді зертханаларда қана жасаған дұрыс болады. Құрметті көрермендер, осымен таңшы ұлпанның мерекелік эфирі тәмам. Дегенмен ертең тағы да жолығамыз, себебі наурыз. Наурыз құтты болсын, әр шаңыраққа бақ келсін, және ол баянды болсын сіздер үшін. Біздің таңшолпанның төрінде Қарақат мектеп студиясының сұлу арулары өнер көрсетеді. Біз сіздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Жұманың жарқын таңында 22-ші наурызда қайта жолыққанша аман сау болыңыздар.